Әрілтан қымбат көрімесіздер мен бірге Алтай арнасында Алтай таңғы бағдарламасы арайлап атқан ақтаңдарыңыздерге тек қана бақыт, шаттық және қуаныш әкелсін тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Қайырлы таң Алтай телеарнасының сүйікті де сүйкімді телекөрермені. Бүгінгі арайлап атқан жаңа күндеріңіз тек қана жақсы, жағымды жаңалықтарға толы болсын дегіміз келеді. Және де қасиетті жұма күні барлық күндеріңіз игі, қасиетті, сауапты істерге толы болсын дегіміз келеді. Дұрыс айтасың Тілеарнас, бүгін бізде қасиетті жұма күні, тілеген туған тілектеріңіздің барлығы қабыл болсын. Бүгінгі күн тек қана жақсылыққа, жағымды жаңалықтарға толы болсын дейміз. Енді көктемнің екінші айы деп жатырмыз, ол да бір аяқталуға не бәрі онақтың қалған екен. Әрбір күн, әрбір сәтті сол сөйтін ерекше бір көңілгімен, ерекше ықыласпен қарсы алуды тілейміз дейміз. Және де бүгінен жұмыс аптасының соңы барлығымыз көңілгіміз көтеріңкі дейткені, алда келе жатқан екі күн демалыс бар, соған бір үлкен, бір қошыңыз бір үлкен дайындықпен келе жатқан жайымыз бар деген секілді. Өзің жалпы демалыстарға дайындаласы осы мысалы жұмыс аптасы аяқталған сәтте, бір жоспарланып осы демалыстарда осындай бір шаралар мысалы демалам табиғат аясында жабамаса үй жинаймын деген секілді бір өз-өзіңізге мақсат қоясыз ба жалпы? Негізінен енді барлығы аяқ асты болып жатады көбінесе өзімде. Жаңағы басты мақсат енді бірінші кезекте бұл ұйқыны қандыру ма? Ұйқыны қандыру, иә. Екінші кезекте бұл үй шаруасын бітіру және де былай қарап тұрсақ жексенбі жұмысқа дайындық. Кір жуамыз дейін, бұлай қарыпсық, демалыс ол өт кетіп жатады негізінде. Ал бұлай жаңағы достарым немесе тағы да басқа бір қандай да бір шаралар аяқ асты шығып қалып, сол кезде жаңағы сол жаққа барып қайтам. Ол кезде шынымен жаңағы демалып қайтам, жұмыстан да үйден де деген сияқты. Өйткені күнделікті қарбалас жаңағы үй жұмыс деп жатқандықтан біраз жаңағы теріп қалады. Шынымен де бұл сауалды сұрап отырған демалу білудің өзі өнер деп жатамыз ғой көптеген адамдар мысалы. Жұма күні дәл осындай жоспар құрумен айналысады екен, жұмыстан тыс жаңағы мысалы мен осы екі күн демалысымды қалай пайдалы өткізсем, яғни тектен тек жаңағы өзіңіз айтқандай ұйқыны қандыру керек, әрине өте маңызды бір шаруа, бірақ дегенмен де сол бос ұйқымен, бос бір сандалумен өтіп кетпесін деген ниетпен жақсы бір жоспар құрып алуға тырысыңыздар дегіміз келеді. Біздің көрермендерге өте бір енді күн райына байланысты ғой, әрине дегенмен де біз енді бәрібір де құбылмалы, біраз қазір мысалы күн салқындап отыр, сізге қарай күн жылып дәл сол секілді сенбі жексенбінің ауа райын біліп алып, жақсы бір жоспарлар құрып, отбасыңызбен, туған туыстарыңызбен, жақын адамдарыңызбен жаңағы қаланың сыртына шығып демалып қайтуға болады. Болмаса жаңағы менің әріптесім атап өткендей бір мына қазір өзіміз елімізде үлкен бір акция болып жатыр ғой, таза қазақстан деген секілді. Таза қазақстан акциясын үйде де өткізуге болады меніңше, иә. Үйде жаңағы генеральный уборка дейміз ғой, барлығын жуып тазалап жаңағы қыстық киімдерді сандыққа салып көктемгі жазықларын шығарып сыймай қалған, келмей қалған, түсі кетіп қалған, үтікпен күйдіріп алған киімдер болса барлығын лақтыратын, лақтырып сыйға тартатын, сыйға тартып ауылға беріп жіберетін болса оны да беріп жіберіңіздер, иә. Бізде өзі сондай ғой, көбінесе бізде ана қазақтың бір осындай бір жақсылығы бар, жаңағы біз лақтырмаймыз, біреуге береміз, ауылға беріп жіберу керек, мыналарды салғыртып бір сөз екі үш сөмкеге кейін дайындайтынымыз бар, иә. Сол секілді жақсы бір іспен шұғылдану енді ондай болмаса тіпті үйде ұйықтап жата беруге тағы болады деген секілді, әркімнің өз қалауы бар. Шынымен дағы жаңа өзіңіз айтып өткендей кейбір жандар жоспарлағанды қатты жақсы көреді, белгілі бір күні осындай уақытта деп тіпті уақытына дейін жазып отырып осы уақыт аралығында мен осы іспен айналысамын деген сияқты. Бұл әрине де тиімді, біз бір бағдарламада толықтай тіпті осы тақырып аясында сөз өрбіткен болатынбыз және де сол кезде жаңағы тіпті жаңағы қазір енді көп жандар жаңағы спортқа келе алмай жатқанын ең бірінші жаңағы сылтауы десек те болады, бұл ауа райы деп жатады. Яғни біздің ауа райымыз қолайсыз деп жатады, суық, жаңбырлы деген сияқты. Ал қазір енді мен ойымша ол сылтауды айта алмайтын сияқтымыз, өйткені ауа райы керемет, тамаша, таңертең жаңағы күн шығып жылы. Осындай байқап жатырмыз, иә, көп жандар жаңағы аулаға шығып жүгіріп жатыр, жаңағы площадкада өз өздерімен бірге жаңағы заниматься етіп деген сияқты түрлі жаңағы бастамаларды бастап жатқандығын байқауымызға болады. Тіпті үлкен егде жастағы әже аталарымыздың өзі жаңағы таяқшамен жүретін спорт түрі сонымен жаңағы жүріп жатқандығын байқауымызға болады. Сол себептен дағы құрметті көрермен, сіздер дағы осы жаңағы керемет ауа райын қолдана отырып таңертең бізбен бірге таңғы жаттығуға кірісіңіздер дегіміз келеді. Доброе утро, уважаемые телезрители! Приглашаем вас на разминку с телеканалом Алтай. Начинаем нашу разминку с дыхания. На вдохе поднимаемся вверх, тянемся. На выдохе опускаемся обратно. Вдох и выдох. Поднимаемся на носочки, вытягиваем позвоночник. Выдох. И последний.
вдох и выдох. Теперь вращение плечами назад. Стараемся делать объемные движения и вперед. Раз, два, три, четыре, пять. И сразу переходим к вращению прямыми руками вперед. Разминаем плечевые суставы. И назад. Раз, два, три, четыре, пять. Теперь раскроем грудную клетку. На вдохе уводим ручки назад. На выдохе сводим. Тянем грудную клетку, ручки меняем местами. Вдох и выдох. Вдох, выдох. Шесть, семь, восемь, девять и десять. Отлично. Теперь ставим ножки пошире, ручки в стороны. И тянемся ручкой к противоположному носку. Выдох, вдох, выдох, выдох, вдох. И еще раз, два. Отлично. Теперь ставим ножки на ширине плеч и делаем вращение тазом вправо. Два, три, четыре. И влево. Раз, два, три, четыре, пять. Отлично. Теперь разминаем тазобедренный сустав. Поднимаем ножку, делаем вращение наружу. Можете ставить ножку на носочек. Четыре, пять. И вторую. Раз, два, три, четыре. 5. Отлично. Теперь потянем ягодичную мышцу и заднюю поверхность бедра. Угу. И вторую ножку. Теперь ставим носочек под плечо и разминаем носочки. Делаем движение наружу, подключаем колено и внутрь. Раз, два, три, четыре, пять. И вторую ножку. Раз, два, три, четыре. Пять. Раз, два, три, четыре, пять. И закончим нашу разминку дыханием. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И еще раз. На этом наша разминка закончена. Хорошего дня! Қымбатты көрермендер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді жаңа біздің тақырып демалыс болып жатыр. Енді осы үзіліс барысында әріптестеріммен де демалыс барысын талқылап жатырмын. Жалпы айта кету керек, мамыр айының демалыстары қалай екендігін бәлкім білетіндер де білмеймін, бір ақпарат болсын деп айтқым келеді. 4-ші мамыр күні, иә, ол жұмыс күні, яғни сенбіге қарсы ауыстыр. Сенбі күні, яғни жұмыс күні, ол біз 8-ші мамырдың орнына жұмыс істейтін боламыз. Одан кейін 5-ші күні демаламыз. 6-сы жұмыс істейміз, 7-сі, 8-сі тоғызы. Үш күн қатарына демаламыз. 10-ші мамыр қайтадан жұмысқа шығып, одан кейін 11-ші, 12-ші мамыр қайтадан екі күн демалып, содан 13-ші күннен бастап жақсы бір жаңа апта бастау алады деген секілді. Енді бұның өзі керек шығар, өйткені көктем жалпы осы көктем мезгілінің бір демалыстары өстіп көңіл қуантады. Наурыз айында бір демалып аламыз, осы сәуір айында бір демаламыз, мамырда бір демаламыз, сәуірде бір көп демалыс. Сәуірде тіпті демалыста болған жоқ, иә, бір нашар ай ғой сәуір дегенше. Иә, мамыр сөйтіп осындай бір мерекелер, осындай қуаныштар, демалыстардың өзі бір адамның көңілін қуантып қояды. Сіздер де дайындалып жүріңіздер, ертеңгі күнгі демалыстарға да бір жақсы жоспар құрыңыздар дегіміз келеді. Шынымен байқап тұрсақ, жаңағы мамыр айының тіпті жартысы десек те болады, осы айынан бір демалып, бір жұмыс істеп жартысы өтіп кетеді екен. Сол себептен жазға да бір аз қалыпты. Жаңағы айтып жатырмыз, демалыс күндеріне ғана емес, жалпы үйлеріңізде қазір жаңағы
жастық, қалын кемдеріңіздің барлығын жинап, ескі құсқа кемдерден құтылып, жаңағы жеңіл кемдеріңізді шығарыңызды деп, дәл осы демалыс күндері жаңағы не істеріңізді білмей, қандай жоспар құрарыңызды білмей жүрген жандар болсаңыздар, онда осы жаңағы аталған дүниені мүмкін қолға аласыздар дегіміз келеді. Жалпы бізде өзіміз осы демалыс деп жатырмыз, демалыстың өзі бір жұмыс пен сондай бір нәрсемен әйтеуір бірдеңе бір көмектесу керек, бірдеңе істеу керек, сондай бір үнемен етеді, сонымен жұмысқа бір ешбір демалмай келетін сәтіміз жоқ, содан кейін көптеген адамдар демалысты аңсайтын кездері де болады. Енді ол әрине қажет, бірақ болсын тіпті 3-4 күн үйде жатып демалып алған, бірақ сонымен жаңа айтамыз ғой, демалысты қатты аңсаймыз ғой, бір жұмыстан шаршап кеткенде тым көп үйде жатып қойған тағы да бір зиян келтіретін секілді адамға, білмеймін, мен өз басымда солай. Жұмыстан шаршап кетесің, бір мысалы еңбек демалысы дейміз, болмаса жаңағы мысалы наурыздың 5 күндік демалысы, сол секілді бір дүниелерде бір 2 күн жата аласың, одан кейін әрі қарай шымқысат істейтін жұмыс істеп, одан қайтадан жұмысқа кіргенде сол секілді бір дүние болады. Яғни адамға ештеңе жақпайды деген осыдан шығар. Демалыста жүрсеңіз жұмысқа шыққыңыз келеді, жұмыста жүрсеңіз демалысқа шығыңыз келеді, алма кезек күн кешіңізден шайымыз да бар. Енді бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбына ойысатын болсақ, бүгін бізде әрмен қарай жаңағы жаңа Қазақстан акциясы бойынша жалпы табиғатты аялау деген сияқты табиғат пен адам егіз деп жатамыз. Осы тақырып аясында сіздермен бірге сөздер бітетін боламыз. Егер дағы қандай да бір қояр сауалдарыңыз болса, немесе қандай да бір таңғы тілектеріңіз болса, міндетті түрде жазыңыздар, біз сіздерден хаттар күтетін боламыз. Байланыс нөмірлері экранда көрсетілген 52-24-49 тікелей эфир нөмірі және 8-7-2-35-10-34 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне SMS хат жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Ал бүгінгі біздің тақырып таза Қазақстан деп жатырмыз. Жалпы таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы, білесіздер, мемлекет басшысының тапсырмасымен барлық облыстар, қалалар әкімдеріне жүктелген жаңағы сенбіліктер өткізді. Сенбіліктер дегенде енді сенбілік деп айтамыз, бірақ ол күнделікті атқарылатын жұмыс, тазалық жұмыстары, қалпына келтіру, абаттандыру жұмыстары, бұл енді барлық тек осы мына тасқын судан зардап шеккен аймақтардың барлығына арналып, енді ол басқа елді мекендер бар, мысалы көптеген батыс өңірі бар, солтүстік қазақстанда көптеген аймақтар, енді оларды әрине қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатқандығын білеміз. Енді айта кететіндігі, жалпы бұл республикалық акция 5 аптаға созылатындығы білеміз, 8-ші сәуір айынан бастау алған, осы айдың аяғына дейін жаңағы созылады, иә 5 былайша айтқанда кезеңнен 5 этаптан тұрады. Жаңағы әрқайсысын енді жеке жеке тоқталып өтуге болатын шығар. Біріншісі бұл туған өлкө деген атпен аталды. Бұл жаңағы қалай айтамыз, аулалар деп айтамыз, иә жаңағы өзіне жауапты тиісті мысалы мекемелер, басқа да кәсіпорындар өздеріне тиісті жерлерді жаңағы қалпына келтіру жұмыстарымен айналысу керек. Одан кейінгі міне екінші аптамыз, бұл 15-20-сына дейінгі аралықта қайталанып киелі мекен деп аталып, бұл жаңағы тарихи мәдени ескерткіштердің айналасын абаттандыру, қалпына келтіру. Енді бізде жалпы кез келген өңірде, кез келген жерде ондай ескерткіштер өте көп, тарихты сыр шертетін жаңағы бір мәдени тұрғыдан құнды дүниелер бар, солардың барлығын жаңағы қалпына келтіру жұмыстары, тазалық жұмыстары, айналасын жөндеу, жаңағы бояйтынын бояп, сондай бір сәнге қалыпқа келтіру мәселесі болып алынады екен. Және де дәл осы өтіп жатқан қазіргі 20 сәуірге дейінгі киелі мекен атты апталығы бойынша енді осы апта аяқталуға сәл қалды. Дегенмен дағы байқайтын болсақ, әсіресе әлеуметтік желіде дәл осы акция бойынша өте жаңағы қарқынды жұмыстар жүріп жатқандығын байқауымызға болады. Және де жаңағы аталған жұмыстардың барлығы жай ғана бір сенбілік түрінде ғана емес, кәдімгі үлкен бір мерекелік шара ретінде өтіп жатқандығымыз көре аламыз. Жаңағы түрлі блогерларымыздың барлығы салып көрсетіп жатыр, жаңағы кәдімше концерттік бағдарламамен тегін тамақ таратылып, жаңағы өлең айтып, балалар барлығы арасында ойын ойнап, яғни көңіл көтере отырып, осындай жаңағы еңбекке балу шаралары керемет өтіп жатыр. Оның өзі де бір демалыс деп айтуға болатын шығар, біз күнделікті жаңа айтып отырмыз ғой, демалыс барысында біз жұмыс істейміз, шаршап кетеміз деп. Ал енді бұл сенбіліктер деп аталғанымен жаңағы ешқандай бір тек қана жаңағы сол жерді жинап кетіп қалу деген дүние жоқ. Жаңағы айтты, концерттік бағдарламалар ұсынылады, міндетті түрде дастархан да жайылып жатады, жаңағы көңіл көтеріп сондай бір ән күйімен, қуанышымен бірге жүреді. Яғни пайдалы істі көңілдіспен бірге ұштастырып, сондай бір жақсы атмосфера қалыптастырудан кейін жаңа айттық, азаматтар арасында, тұрғындар арасында береке бірлікті нығайту, ауызбіршілікті нығайтуға үлкен септігін тигізетін шаралардың легі болуы есептеледі. Тек қана осы 5 апта көлемінде жаңа жалпы
кезгілген уақытта тазалық сақтаудың маңыздылығын түсіндіріп, осындай бір ауқымды шараның тек қана басы деп айтамыз. Жаңа айтқан кеше ғана көрдіңіздер, Ұлан ауданының, Глубок ауданының бізге мамандар келіп, жаңа өздерінің ой-пікірімен бөлісіп жатыр, қандай керемет өтіп жатқандығын көреміз. Күні кеше мысалы бізде Ұлан ауданының ақбауыр, біздің Ұлан ауданының осыған осындай аспан астында мұражай деп айтамыз, соған барып, мысалы қаншама еріктілер бар, енді 250-дей адам болады деді ғой, соның жағынан барып шымылдырып қатысып, жаңағы осындай бір қалыпқа келтіріп жатыр. Енді оның өзі үлкен еңбек, үлкен жұмыс дейміз. Және де әрине жаңа әртүрлі ұжымдар барады, әртүрлі сала мамандары барады, тіл табысады, әңгімелеседі, пікір алмасады, ой бөліседі, сол секілді бір жақсы осындай ортақ бір дүние жасауға тырысады екен. Шынымендағы көңіл қуантардың жайт. Ал енді қымбатты көрермен, біз әдеттегідей келесі кезекте сіздерге болжам айдарын ұсынғымыз келіп отыр. Бүгінгі жұлдыздарымыз бізге, сізге не дейді екен, баршамыз бірге соны тамашалап алсақ. Тоқты, егер сіз ас үйіңізді жайнатып қойғыңыз келсе, сақтау контейнерлеріне назар аударыңыз. Жарма, ұн, қан, тағы басқаларды пакеттерден қарапайым бірдей контейнерлерге салып қойсаңыз, сіздің ас үйдегі сөрелердің жинақы тұратын болады. Овен, ваша внутренняя гармония находится под угрозой. Постарайтесь со всей внимательностью отнестись к собственному здоровью. Торпақ, жақын адамдарыңызды сізге көмектесуге мәжбүрлемеңіз. Олар көмектесуден бас тартса ренжімеңіз. Кем дегенде бір апта бойы күнде 7-8 сағат ұйықтауға тырысыңыз. Сонда сіздің сыртқы келбетіңіз қаншалықты оң өзгеретіндігін көресіз. Телец, избежать конфликта вряд ли удастся. Вы очень вспыльчивы с самого утра. Игздер, өзіңізді бақсыз сезініп жүрсеңіз, онда дәл бүгін сүйіктіңізбен арақатынасқа нүкте қоятын күн келген шығар. Бір күнді достармен уақыт өткізуге арнаңыз. Близнецы, соблазны подстерегают на каждом шагу. Захочется согласиться на каждую аферу. Шаян, өмірлік серігіңіз деп жүрген жалғызбастылар болашақ серігінің физикалық және эмоционалды ерекшеліктеріне назар аудару қажет. Сыр келбетіне ғана емес, мінезіне де назар аударыңыз. Рак. Судьба может потребовать от вас решительных действий. Каждая из них вы должны принимать с умом, но медлить не стоит. Арстан. Сәндеу үшін сылтау іздемеңіз. Киініңіз, макияж жасаңыз, немесе шаш үлгісін жасаңыз. Соның өзі сізге мерекелік көңіл күй сыйлайды. Лев. С самого утра все пойдет совершенно не так, как планировалось, но не стоит сразу ставить крест на всем дне. Викеш. Досыңыздың келесі туған күніне тосын сый ретінде кеш ұйымдастыруды ойластырыңыз. Сіздің идеяңыз барлық қатысушыға көптеген жағымды эмоция береді. Дева, важно быть особенно осторожными. Вы склонны в каждом видеть подозрительных личностей. Таразы, бүгін отбасындағы кикілжіңдерді шешіп, әділ беру рөлін атқаруыңыз мүмкін. Жақын адамдар арасындағы кикілжіңдерді шешудің маңызы зор. Весы, у вас внезапно появится склонность к меланхоличному настроению. Саршаян, күн жақсы және оңай басталады. Сәттілік пен тәжірибе жұмысыңызға тамаша нәтижелерге қол жеткізуге көмектеседі. Қалыптан тыс істерді қолға алыңыз. Бұл жақсы идеяларды жүзеге асыруға көмегін береді. Скорпион, вам не помешает быть несколько терпеливее. Все происходящее вызывает слишком много эмоций, сдерживать которые становится только труднее. Мерген, жаңа таныстардан бас тартпаңыз. Бүгін сіздің өміріңізді, болашағыңызды өзгертетін адамдар пайда болады. Бұл күн тек қарым-қатынасқа ғана емес, міндеттемелерді орындауға да қолайлы. Стрелец, вы в полной гармонии с окружающим миром. Наконец-то можете вдохнуть полной грудью и ни о чем не беспокоиться. Тавишка, бүгінгі жұмыс күні өте сәтті болады, және уақытың қалай өткенін байқамай қаласыз. Бизнесте бастамашыл болыңыз. Бұл басқалар сәтсіздігі ұшыраған жерде табысқа жетуге көмектеседі. Қазір тәжірибе жасауға жақсы уақыт. Козерог, торопиться вам точно не следует. Любое решение, принятое импульсивно, окажет негативное воздействие на будущее. Суғыш, егер сізде қарсы көрсетімдер болмаса, ас мәзіріңізге ферментке бай тағамдарды көбірек қосыңыз. Оның құрамында пайдалы заттар көп. Бүгін достарыңызға ұсақ түйекке бола шағымданып, мазасын алмаңыз. Водолей, одни вы точно не останетесь. Вам обязательно составят компанию, но этого окажется недостаточно. Балықтар, табанды болыңыз және ысырып қойған міндеттерді орындауға тырысыңыз. Сіз күтпеген адамдардан риясыз қолдау аласыз. Түстен кейін болмашы мәселелерді шешу үшін шыдамдылық пен ұстамдылық таныту керек болады. Рыбы. День обещает быть спокойным и размеренным. Вы сможете разобраться с накопившимися делами, проведете время с близкими и успеете уделить несколько часов самим себе. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, қайырлы таң, сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы және де бүгінгі біздің тақырып қазақ, Қазақстан жайында деп жатырмыз. Енді бағдарлама тақырыбы төңірегінде айтар пікірлеріңіз, қойыр сауалдарыңыз, жалпы өздеріңіз осы көктемде, сәуір айында осы уақыт аралығында
мына тазалық жұмыстарына қаншалықты мән беріп жатырсыз дегенде, барлығымыз үйлі барғанда адамдарымыз мысалы қандай көп қабатты үйлерде болсын, жер үйлерде болсын, қазір бір нағыз осындай бір сенбіліктердің қызған шағы, иә, жалпы қаншалықты атсалысып жатырсыздар, өтіп тұра ма, қаншалықты өтіп тұрады, иә, мысалы соның барлығын айтып ой пікірлеріңізбен бөлісуге болады. Жалпы осындай сенбіліктердің маңыздылығына атап өту керек секілді, өйткені біздің кеше ғана экология департаментінің мамандары келіп өтті ғой. Жалпы сенбіліктер жасалу керек, жасалғанның өзінде белгілі бір тәртіп төңірегінде барлығы ойдағыдай болу керек, мысалы жиналған қоқыс болсын, жаңағы жапырақ жинаймыз тағысын тағылар, олардың барлығын белгілі бір жерге апарып төгу керек, міндетті түрде мамандарға айтылу керек. Жаңағы өз бетімізбен ликвидировать дейміз ғой, көзін жоюдың қажеті жоқ, жаңағы өртеп дейміз бе, әйтеуір бір ондай дүниеміз бар ғой. Оның өзі топыраққа кері әсер етіп жатады, жаңағы бөлінетін түтін, газ тағысын тағылар бар, соның барлығы ағзаға зиян келтіретіндіктен тазалық жұмыстары кезінде де осындай қауіпсіздік шараларына үлкен мән берілуі керек. Шынымендағы жаңағы мамандарымыздың айтуы бойынша сенбілік жасаудағы белгілі бір жаңағы ережелерді сақтау керек. Оны сақтамаған кезде жаңағы сол бір жапырақтарды, қоқыстарды өртеу мәселесіне келгенде тіпті айыппұл салуы мүмкін екен. Сол себептен бұл жағынан да жаңағы мән бергендеріңіз жөн. Және де қазіргі таңда осы таза акциясы, таза Қазақстан акциясы аясында егер дағы көшеде сіздің қандай да бір жаңағы қоқыс тастағаныңызды байқап көрсе, онда міндетті түрде жаңағы айыппұл немесе осындай жаңағы сенбілік терге жүктеледі екенсіздер. Я бұл да бір жауапкершіліктің бір түрі, жаңағыдай бұрын мысалы енді дәл осы уақыт аралығында қоқыс тастап тағы басқа бір былайша айтқанда қоршаған ортаға зиянын келтірген адам міндетті түрде айыппұл төлейтін болса, қазір жаңағы қоғамдық жұмыстарға тартылады, яғни белгілі бір жерге бекітіліп сол жерде осыншама сағат бойы жаңағы сенбілік жасайсыз, тазалық жұмыстарын жүргізесіз деген секілді. Бір жағынан дұрыс та секілді, жаңағы бәлкім кей жерлерге адам қол жетіспей жатқан сәтте осындай секілдіге жол жерден барынша. Жалпы бұл мәселе тек қана айыппұл салады екен деп, я болмаса жаңағы еңбекке жұмыстарға салып қояды екен деп емес, жалпы өзіміз үшін, қоршаған ортамыз үшін, жаңағы табиғат ана дейміз, соның бір тазалығы, амандығы үшін мән берілу керек секілді. Тазалық сақтау соған байланысты болу керек секілді. Өйткені жаңағы шынымен де солай ғой, бізде өзі мысалы көлік көтерсек те ГАИС табылады, бірімен табылады ма, дәл сөз секілді ғой. Яғни ондай болмау керек ол жерде де. Мысалы ол қауіпсіздік үшін, тек қана өзіңіздің бас амандығыңыз үшін, бірақ та бізде оны басқа жағынан қолданамыз. Дәл сол секілді дүние, айыппұл салады екен деп емес, қоқысты жай ғана қоршаған ортаны ластамайын деген оймен, бір ниетпен істеу керек секілді. Біз ниет амал тудырады дейміз, жаңағы ойымыздан бастасақ, одан кейін тазалық жұмыстарына мән беріп, жаңағы ауданымызды жинап, үйімізді жинап, осындай осындай бір жақсы акцияларға қолдау көрсетуге болатын секілді. Және де осы жалпы біздің өнерімізде осы жылы бір үлкен жаңағы өнертапқышымыз дәл осы жаңағы табиғат аялау мәселесіне қатысты бір өзінің жаңағы қалай деп атады енді, өзінің жаңағы ғылыми бір зерттеуінің нәтижесінде осы полиэтилен пакеттерінің бірден жойылып кетуіне бір жаңағы жаңа түрін ойлап тапқан екен. Яғни қазіргі таңда жалпы ғалымдар дабыл қағуда, иә, жаңағы сол бүтілге деп жатырмыз, полиэтилен целлофандарын барын лақтыру арқылы олар жерде қалып қояды, ешқайда кетпейді, сондықтан жаңағы осындай қоқыстар жиналып жатыр. Ал осы біздің өңіріміздің жас ғалымы осындай жаңағы өнертапқыш ойлап тапқан екен. Және осыған қатысты тағы бір мәселе, енді біз біртін деп шынымен дағы байқайтын болсақ, адамдар қазір жауапкершілікпен қарайды. Жаңағы кеше бағдарламада өзіңіз айтқандай да, бір жерге шыққан кезде қоқыстың барлығын өзіміздің артымыздан жинап кететін, жаңағы өзімізге жауапкершілікті арттық, иә. Бірақ дегенмен қазір әлі де келе алмай жүрген дүниелеріміздің бірі бұл қоқысты реттеу мәселесі. Яғни лақтыру кезінде, иә, сұрыптап жаңағы бүтілгені бөлек деген сияқты, қағазды бөлек, жаңағы шыныны бөлек деген сияқты дүние бізде. Байқайтын болсақ, қалада ондай жәшіктер, қоқыс жәшіктері бар, бірақ дегенмен оны өз басым біреу келіп осылайынан сұрыптап жаңағы бөлек-бөлек салып жатқанын мүлдем байқамаппын. Енді бұл мәселе, мен ойлаймын, кішкене бір нелік дұрыс жолға қойылмаған секілді осы қоқыс мәселесі. Мысалы иә, байқаймыз жаңағы бөлінген, иә, шыныға, ағашқа, пластик тағы басқалар, жарайды салдық делік, бірақ байқайсыз ба, сіз бәлкім көрген де шығарсыз, дәл сол қоқыстарды жинаған сәтте барлығын бір көлікке жинай салады. Яғни бөлу деген ол сол жерде бөлінеді, сол аялдаманғасында бөлінеді, бірақ жинаған кезде соның барлығын жаңағы алып кетеді ғой арнайы техника, сол арнайы техника алады да бәрін бір жерге төгіп салады. Сонда қандай нәрсе деп айтайын, ол ешқандай нәтиже беріп жатқан жоқ. Оны мысалы шыныны бөлек көлік алып кету керек, ал ол жерде бізде ондай жоқ. Бізде жаңағы сол, иә, төрт жерге бөлеміз, адамдар мысалы бөліп салады, бірақ та
барлығы бір неменеге келіп түтеге салсаң да, онда ешқандай нәтиже жоқ. Бұл сұрақтан мәселе жалпы өзі біраз мәселе тудыратын секілді ажалтылар. Мен дәрине дұрыс бастама болса, дұрыс қолда болса, оның әрқайсысын өзі мысалы қайта өңдеуге болады. Мысалы пластиктің өзін қазір әлем елдерін байқасаңыздар, кәдімгідей қайтадан өңдеп, одан басқа бір дүние жасап, сондай бір жақсы дүниелерді жасап шығаруға құмартып жатыр. Шынының өзінде мысалы қайтадан жаңағы балықты бейірдіп, қайтадан бір кереметтей туынды жасап отыр. Жаңағы әрқайсысының өзінің бір қолданысқа жарайтындығы бар, яғни қоқыс сұрыптаудың өзін мысалы үнемдеп экономикалық тұрғыдан жақсы пайдалануға болатындығын білеміз. Енді осы орайда біздің жаңағы өзіңіз айтқандай осындай бір жақсы жас өнертапқыштардың бір орасан еңбегі зор секілді. Мысалы полиэтилен, пластик деген дүниені білеміз біз. Пәленбай мыңдаған миллиондаған жыл тіпті шірімеуі мүмкін. Соның салдарынан әрине қоршаған ортаға үлкен зиянын тигізетеміз. Ал оны енді мысалы шіріп кететін бір жақсы түрін ойлап тауып жатса, әрине ол нұр үстіне тұр деп айтамыз. Ендігі кезекте біз әр бағдарлама сайын айтатын дүниеміз бұл дәл сағат 8:30-ға дейін таңғы асты ішіп үлгеру керек деп біздің мамандарымыз, сарапшыларымыз ылғидағы айтып жатады. Сол себептен дағы дәл қазір әрі 5 минуттай уақытымыз бар екен. Сол себептен үлгеріп қалайық, тез-тез үлгеріп қалайық. Сол себептен келесі кезекте назарларыңызға ас болсын айдарын ұсынамыз. Құрметті көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы мінекей тамаша таңғы ас, ас болсын айдарын тамашаладық. Өте бір керемет дәмді дүние жасадық деп ойлаймын. Жалпы осы таңертең осындай бір жеңіл-желпі дүниелерден де бастаған дұрыс секілді. Жаңа таңғы асты аса бір күрделі емес. Енді бізде өзімізде бар ғой, бір кешегіден қалған етімізді жылытып жүреміз, бір сондай ыстық тағамды жылытып жегенді жақсы көреміз. Бірақ одан гөрі таңертең сондай жемшідіктер, көкөністерге бір тәтті бәлішпен бірге шай ішсеңіз де болады деген секілді. Яғни бір асқазанға ауырлық етпейтін тағамдарға көбірек мән берілу керек екен. Сонда ағзаңыз бір еркіндік сезіледі, жеңілдік сезіледі деген секілді. Жаңағы таң атпай ауырлық болмайды екен асқазанда. Оның өзі маңызды екендігін атап өткіміз келеді.
Сол себептен дағы міндетті түрде күнде таңертең ерінбей, бір 5-10 минутқа болсын ертерек тұрып, өздеріңізге кішігірім жай-бай жаңағы таңғы астарыңызды дайындап, оқуға немесе жұмысқа кетер алдында міндетті түрде таңғы ас ішіп шығыңыздар дегіміз келеді. Мысалға, мен бүгін таңғы ас ішпей шықтым, және де өзімді өте жайсыз сезініп отырмын. Көңілсіз, көңілгейді түсіріп тұр ма? Бар ойым жаңа тамақта болып отыр, эфир аяқталған соң қазір шайға барамыз деп. Сол себептен дағы жаңағы міндетті түрде ойыңыздың барлығы жұмысқа толықтай оқуға болу үшін жаңағы түскі ас уақытына дейін барлық ойыңыз тамақта болмасын десеңіз, міндетті түрде таңертең кішігірім таңғы асты ішіп шығыңыздар дегіміз келеді. Енді көп жағдайда шынымен де өзімді мойындаймын, жаңағы таңғы ас ішіп шыққанға уақытымыз жетпей жатады, немесе жаңағы өз өзімізге таңғы асты дайындауға ерініп жатамыз. Ол үшін жаңағы кішігірім лайфхак бұл кешке жақын біреу дайындап берсе де. Иә, біреу дайындап берсе, немесе кешке жақын жаңағы жатар алдында кешкі астан кейін өзіңізге бір кішігірім дүниені дайындап қойсаңыз, таңертең жылтып жей салатындай. Енді мүлдем жаңағы дайындағым келмейді дейтін жандар. Немесе жаңағы байқап жатамыз ғой, шетелде бізде енді ол көп жоқ, жаңағы хлопья жей салады ғой, суға тез тез ба? Иә. Білмеймін, аса қатты дамымаған біз тойымды бір тамақ болса, ет болса, беш бармақ, таңға май жайып жесе. Кеше мысалға мен таңғы асқа беш бармақ. Енді сондай ғой, иә, бізде енді үнемі сондай бір кештен қалған жақсы ыстық тағам жылытып жеу, ол бір кәдімгі әдетім. Бірақ жаңағы айтып отырған сол жеңіл жеңсіз астарға көбірек мән берілу керек. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, таңертең лауқым болған жоқ деп таңғы ас ішуге деп. Енді таңғы асты ішу үшін сіз ерте тұруыңыз керек. Ерте тұру үшін ерте жату керек, оның барлығы бір бірімен тығыз байланысты процесстер де. Біз енді оның барлығын бір жүйеге, бір неге келтіре алмай жатқанымыз тағы бар. Мысалы өзім басымда да солай. Мысалы мен таңертең таңғы ас үшін осы ерте тұруым керек, ерте тұру үшін ерте жатуым керек. Ал мен енді ерте жатуым екі талай, өйткені жаңағы әлеуметтік желі бар, телефоннан бірден көргім келеді, оқығым келеді, әйтеуір бір сондай бір несі бар да. Енді әрине оның барлығы сылтау, бірақ дегенмен де соның есебінен жаңағы бәрі бір бірімен байланысты. Сол бізде қазір көп адамдарда мына ұйқысыздық мазалайды. Ұйқысыздық деген кезде ұйқының жетіспеушілігі деп айтайықшы, иә, шаршаңқы жүреді, көңіл күйі болмай жүреді, күйзелісте жүреді. Енді оның өзі адамның дұрыс қалыпты ұйықтамағандығын, біз күнделікті білеміз, тәулігіне 8 сағаттығы азаматтар үшін керек, бірақ та бізде болады адамдар 4 сағат ұйықтайды, 3 сағат ұйықтайды. Мысалы тым аз ұйықтауға болмайды білесіздер, және тым көп ұйықтауға да болмайды. Ондай адамдардың да қатары бар екен. Мысалы ерте жатады да жаңағы біраз уақытқа дейін ұйықтай береді деген секілді. Енді ондай дүниеде болмау керек, яғни белгілі бір мөлшерде режим қалыптастыру керек, және де дәл осы режим былайша айтқанда үзілмеу керек, күнделікті бір қалыпты. Тіпті сенбі жексенбінің өзінде де сол режимді ұстануға мамандар кеңес береді екен. Өйткені неге десеңіздер, бізде былай, мысалы дүйсенбіден жұмаға дейін белгілі бір режимді ұстанамыз да, сенбі жексенбі енді өзімізге еркіндік береміз. 12-ге дейін ұйықтай тұрайын, түскі бірге дейін ұйықтап кететіні бар, жайырақ жатасың, иә, демалыс күнінде сәйкесінше. Бірақ та дүйсенбі күні бір ауырлық пайда болады бізде, жаңағы жұмысқа барғыңыз келмейді, ниетіңіз болмай, сондай бір мына жұмыстығым шығарды деп сондай бір ойлар болып тұрады. Мен де өзімді солай ылғи сөйтіп ойлаймын. Сондай сәтте бұл жаңағы біздің режиміміздің бұзылып кетуінің есебінен екен. Яғни сенбі жексенбі ағза сол күн тәртібін үйреніп алады да, таңертең дүйсенбі. Одан кейін дүйсенбіден жаңағы сейсенбіге, сейсенбіден сәрсенбіге ауысқан кейін қайтадан белсенділік пайда болады, ағза қайтадан қалпына келеді. Содан кейін қайтадан біз бұзамыз бір үшін. Яғни осындай дүниелердің өзі жаңағы біздің бір өмір сүруіміздің кейбір дүниелеріне кедергі келтіріп жатады. Сол секілді жаңағы таңғы астың да барлығы бір бірімен тығыз байланысты екендігін атап өткім келеді. Шынымен дағы жаңағы өзіңіз атап өткендей барлығы бір бірімен өте тығыз байланысты. Бірінші кезекте барлығы осы, мен ойымша, уақытты дұрыс жаңағы жоспарлаудан басталатын сияқты. Яғни тайм менеджмент деп қазіргі заманауи тілмен айтқан кезде тайм менеджмент күн тәртібі ғой, негізі былайша айтқанда күн тәртібі, бірақ енді осылай тайм менеджмент деп айтқан әдемірек естіледі екен. Иә, сол себептен тайм менеджментті меңгерген адам бұл аталған дүниелердің барлығын жаңағы оңай жаңағы жасай алады. Мысалға жаңағы сол бір таңғы асты таңертең тұрып ішу, уақытылы ұйықтау, жаңағы осынша 7-8 сағат міндетті түрде ересек адамға ұйықтау керек деп ылғидағы айтып жатамыз, осы уақытты ұстану, және де ең бастысы бұл дүние дүниелердің барлығы бұзылатындығы әрине де өзіміздің қолымыздағы жаңағы смартфонды алып, әлеуметтік желіге көп уақытты жұмсап қоятынымыздан. Сол себептен дағы осы жерде уақытты дұрыс жоспарлай алғанның нәтижесінде осы аталған қарапайым дүниелерді сіз жаңағы орындай аласыздар. Сол себептен бірінші кезекте тайм менеджментті еріп алу қажет. Ал тайм менеджменттен бұрын, қымбатты көрермен, біз тілмен кезекті бір тамаша айдарамыз. Кезек берсек.
Зайсан ауданында тұратын аяулым бақыт қызымен Нағима Тоқтарбек қызы ерекше істі қолға алған. Қосару Сауыр тауының етегінде бөдене шаруашылығын дөңгелетіп отыр. Қыздардың кәсіпті бастаған Анна көп уақыт болмаса да, өнімге сұраныс жоғары. Қазір шаруашылықта 1500 бөдене өсіріліп жатыр. Оның мыңы жұмыртқа, қалғаны 500-і ет бағытында. Бөдене бізде инкубационный жұмыртқаларды Алматы қаласынан әкелдік. Қараша айынан бастап бастадық. Біз екі қыз болып бастағамыз. Қасымдағы серігім аяулым бақыт қызы болды. Қазір атада 800 жұмыртқа күнделікті беріп тұр. Сұраныс жақсы өнімдерімізге. Сұраныс өте жақсы. Қалаларға жібереміз, Өскемен қаласына жібереміз, Күршім ауданына жіберіп отырамыз. Тұрақты сатып отыратын орындарымыз бар. Бөдененің еті мен жұмыртқасы денсаулыққа аса пайдалы. Жұмыртқаны шикідей ішу сан түрлі дертке дауа. Атап айтқанда асқазан, қант диабеті, бауыр, бүйрек, ішек, ми жұмысын жақсартатыны медицинада әлде қашан дәлелденген. Бұл көбінде бізде қант диабетімен ауыратын кісілер, асқазан жарасымен ауыратын кісілер, одан кейін өте әлсіз иммунитет төмен жандар осы өнімді жиі пайдаланады. Одан өзін-өзі жақсы күтімде ұстайтын кісілер бұл өнімдерге жиі сұранысқа ие. Аяулым мен Нағима енді бөдене етін тұздап, маринаттауды құстың жұмыртқасынан табиғи майонез жасауды қолға алғалы отыр. Табиғи майонездің асқазанға пайдасы зор. Құстардың саңғырығында далаға тастамай, оны биогумусқа, шылаушын құрттарын қосу арқылы табиғи тыңайтқышқа айналдырмақ. Таңғы уақыт болсын, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге тамаша айдарымызды көріп болғанша эфир төрімізге келіп жайғасқан мейманымыз да келіп жетті. Таныстырып өтетін болсам, Гүлнұр Қайырбаева, Өскемен қалалық эпидемиологиялық бақылау және қадағалау бөлімінің бас маманы. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Өте керемет, рахмет үлкен. Тамаша, қалай жеттіңіз? Жақсы, кішкене жаңбыр жауып тұр, бірақ өте керемет ауа райы. Енді біздің ауа райы өзі сондай тосын сыйларға толы болып тұрады, жаңбыр бірде күн, бірақ дегенмен ол көңіл күйге әсер етпеді деген ойдамыз. Сұхбатымыз осындай бір ерекше көңіл күймен өтсін деген тілек бар, иә. Енді жаңбыр сізбен көптеген тақырыптарды қаузайтын боламыз, иә. Соның ең алғашқысы мына бруцеллез мәселесі, жалпы көп осы малда таралған деген үлкен бір дерттердің бірі деп жатамын. Жалпы соның тереңірек мәнін, мағынасын ашып, ол қалай жұғады, қалай басталады, оның алғашқы белгілері осыдан бастайықшы. Жалпы баста кетем айтайын дегенім, бруцеллез ол занозды инфекциялық ауру болып табылады. Негізі жұқпалы ауру, ол негізгі көзі мал арқылы беріледі. Оның берілу жолдары бірнеше түрі бар, яғни алиментарлық түрі, контакты түрі дейміз ғой. Алиментарлық түріне көшетін болсақ, ол көбінесе міне біз егер жануарлардың оң нәтиже көрсететін малдар болады бруцеллезге, сол малдардың өнімдерін тұтынатын болсақ, яғни сүт, ет, сондай малдың алатын өнімдер деп айтамыз. Иә, өнімдерден. Мысалы, олар дұрыс термиялық обработка дейміз ғой, сондайға мысалы етті алатын болсақ, оны 100 градуста қуыру керек, пісіру керек, суға қайнату керек. Сүт болса, сүтті де бізге қайнатып ішу керек. Көбінесе бізде адамдар айта кететін болсам, адамдар далада сатып тұрған жеке физически лицо дейміз ғой, сонда кісілерден базардан белгісіз адамнан сатып алғандықтан осындай ауруларға шалдығады. Сол себепті ең басты айтарым адамдарға, міндетті түрде магазиндерден сертификацияланған өнімдерді пайдалануды ұсынамыз. Өйткені олар барлық сертификаттары бар, тексеруден өткен өнімдер болғандықтан осы өнімдермен пайдаланған дұрыс деп есептейміз. Сол және де айтатын керек болса, бруцеллездің симптомдары дейді ғой, ең бірінші ол адам ауырған кезде тәбеті төмендейді, масса тела жоғалады, дене салмағы, және де арықтап кетеп, аузының қорғалы, шөлдеу, терлеу сондай симптомдары болады. Және де ол ең бастысы ол жүйке зақымдауының белгілері әсіресе есту, көру нашарлай бастайды. Және буындардың сырқырауы дейміз ғой, аяқ қол буындары ауыра бастайды. Осындай міне симптомдары бар. Берілу жолдары және айтқандай сол ауырмалар арқылы беріледі. Одан кейін енді мына тәуекел тобы деген дүние бар ғой, жалпы
кім көбірек ауруын бұнал? Мысалы, жас ерекшелігі деген нәрсеге қарай ма, әлде ондай жоқ па? Жоқ, бұл ауру жас ерекшелігіне қарамайды. Көбінесе малмен жұмыс жасайтын адамдар, яғни жеке крестьянский хозяйство дейміз ғой, сондайда адамдар жұмыс істесе, немесе өздері жеке үйінде малдар ұстаса, сиыр, қой, ешкі деген жануарларын ұстаса, яғни олар оң нәтижелі бруцеллезге көрсетсе, үй адамдары енді олар шөп береді, қарайды малға. Әсіресе ол берілетіні, мысалы, қолда парезы, садиналар болады, қан арқылы жұғады. Мысалы, малмен жұмыс істеп, қол кішкене кесілді, сол қол арқылы ашылған жара арқылы енет ағзаға. Сол себепті малға қараған кезде міндетті түрде қолғап кию керек, гигиеналар сақтау керек. Сол кезде ауру айналып өтеді. Жақсы, тамаша. Енді бруцеллез тақырыбы болды, иә? Иә, енді бруцеллездің сол берілу жолдарын айттым. Енді уақыт тығыз болғандықтан, енді басқа инфекциясын айтсам, иә, бізде құтырма деген ауру бар. Ол да занозды инфекция болып табылады. Құтырма бізде ол жануарлардан беріледі. Қалай беріледі? Мысалы, ол егер ит дейміз, мысық дейміз, сондай одан басқа тағы да бір белгісіз жануарлар болуы мүмкін. Түлкі, қасқыр, сондай жануар арқылы, ол стреке арқылы беріледі. Яғни адамды қауып алған кезде жұғатын ауру бұл. Тіпті қаппаса да, олардың стрекелері адамды, мысалы, мұрнына, шырышты қабатқа, көзге түседі, берілетін ауру болып табылады. Сол себепті бізде егер адам тістелетін болса, екі медициналық орталық бар. Яғни травматологический пункт дейміз, адамдарды қабылдайды тістеген кезде. Центр матери ребенка, Қазыбек биде орналасқан, балаларды, 18 жасқа дейін балаларды қабылдайды ол жақта. Және төртінші қалалық емхана бар. Соның жанында дәл травматологический пункт бар. Үлкен адамдарға, яғни 18 жастан жоғарғы адамдарға көмек көрсетеді. Яғни бірінші көмек көрсетеді. Және де антирабический вакцина егу екпелерін тағайындайды. Әр екпен өзінің уақыты бар, сол тағайындалған схема бойынша вакциналарды алу керек. Енді осы ретте жаңа айтығы бірдеңе қауып алса, тісте алса, әртүрлі жағдайлар болады ғой. Адамда жаңа құтырманың алғашқы белгілері қалай пайда болады? Алғашқы белгілері бұл адам негізінде өте свет дейді, жарықтан қорқа бастайды. Негізі бұл құтырма ауру бір өлімге әкелетін ауру ғой. Сол үшін оның салдары да артын келетін салдары да өте ауырып келеді. Адам өте қатты ауырады, сол күннен қорқады, судан қорқады, сондай симптомдары бар. Және де міндетті түрде бұл құтырмаға шалдыққан адам міндетті түрде инфекциялық ауруханаға жатқызылады, стационар түрде емделеді. Жалпы және айтқан бруцеллезді ауруы, құтырма ауруы да, қазір алып айтылатын сібір жарасы ауруы да, бұлардың бәрі инфекциялық ауру болғандықтан міндетті түрде стационарда емделу керек. Үйде емделу деген болмайды, бұл грипп сияқты емес, дәрігердің қарауында болу керек. Енді бұл белгілі бір уақыт бар, мысалы емделудің әлде бұл күрделі күніне байланысты, мысалы қанша уақытта жалпы егер дертке шалдыққан болса, адам емделеді. Қанша уақыт жату керек деп айтайықшы ауруханада? Енді бір апта, бір жыл, жатады, бірақ та құтырма аурумен ауырған адам көбінесе өлімге алып келеді. Сол үшін ол міндетті түрде антирабический вакцина дедім ғой, сол вакцинаны қабылдау керек. Жалпы профилактикалық түрде де қабылдауы болады бұл вакцинаны. Профилактикалық алдын-алу мәселесі ретінде қалдыруға болады, иә? Алдын-алу мәселесі бар, себебі бізде жұмыс істейтін адамдар бар ғой. Ит ұстаумен айналысатын адамдар, ветеринарлық отделда, мысалы, охотниктер дейді, сондай адамдар бар бізде. Олар көбінесе осы тістелу аймағында жүргендіктен оларға бүйтіп профилактикалық екпе тағайындалады. Оларды алу әрине өз еркілері. Және де осы профилактикалық екпе алған соң олар кішкене уже бұл дертке қатты шалдықпайды. Егер тістеліп жатқан жағдайда экстренная помощь дейміз ғой, сол кезде және аталған больницаларға барып
ем қабылдайды. Ем болғанда вакцина қабылдайды. Жақсы, рахмет. Және келесі Келесі бізде Сібір жарасы. Қазіргі таңда өте актуальный тема деп айтуға болады. Сібір жарасы ол қоздырғышты спора түзетін бактерия болып табылатын ауыр жұқпалы ауру. Бұл занозды инфекция және әдетте нандай шөп қоректі жануарларды кездеседі, яғни сиыр, қой, ешкі дегендей. Енді Сібір жарасы қалай туындайды? Ол топырақта спора түсетін, топырақта мысалы сақталады, ұзақ уақытқа дейін сақталады. Енді нау сиыр, қойларымыз шөп жейді, әрине олар шөп енді жерде жатқан соң осы споралары қабылдауы мүмкін, жеп қоюы мүмкін. Сол малдар адамдарға өзінің еті арқылы береді. Немесе осылай жәнегі адамдар малдарға қарайды ғой. Сол қараған кезде олардың демалғандағы ауамен беріп, осы Сібір жарасын туындатуы мүмкін. Сіздерге келгеніңізге рахмет. Өкінішке орай бізге берілген эфир уақыты келіп жеткен екен. Үлкен ақпарат берді деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, егер де басқа да сұрақтарыңыз болса, Өскемен қалалық санитарлық эпидемиолог барып мамандардан кеңес алып, өзіңізге қажетті ақпарат алуға мүмкіндік бар. Сізге тек қана алғыс. Ал құрметті көрермен, біз сіздермен кезекті бір айдарымызды тамашаласақ. Әлемдегі ең әдемі кітап дүкендері. Кітап дүкені тек кітаптар сөресі ғана емес, бірінші кезекте зиялық пен жан тыныштығының ерекше атмосферасы. Баспалы кітаптардың кезені тоқтап келе жатыр деп ойлайтындарға әлемдегі ең әдемі кітап дүкендердің біріне кіріп көрулерін сұраймыз. Ол жаққа кірген адамның шыққысы келмейді. Селехис Доминиканын. Масрихит қаласындағы Селехис Доминиканын әлемдегі ең әземі кітап дүкендерін бірі болып табылады. Бұл дүкеннің ерекшелігі ол 2006 жылдан бастап ежелгі 8-ші ғасырдағы Доминикан шіркеуінде орналасқан. Ол 2 ғасыр бойы жартылай бұзылып жатырған. Соңғы 20 жыл оны велосипед сақтайтын қойма ретінде пайдаланған. Оны архитекторлар қолға алмаса солай жалғаса беретін еді. Қала басшылығы оны кітап дүкені ретінде қолдануға рұқсат бергенімен дизайнерлерге ғимарат құрылымын өзгертпеу керек деген шектеу қойған. Мұндай шектеу қойылса да әдемі әрі ерекше кітап дүкенін жасау дизайнерлердің қолынан келді. Дүкенде апта сайын қызықты шаралар, яғни авторлармен кездесу, лекциялар, қойылымдар мен сұхбаттар жүріп отырады. Livraria Lela. Livraria Lela кітап дүкені Португалияның басты көрікті жері болып саналады. 1884 жылы португалдық кәсіпкер шағын кітап дүкенін сатып алады. Кенеттен уақыт келген кезде арнайы ғимарат салу туралы шешім қабылдайды. Егер кітап оқығанды ұнатпасаңыз да, оның керемет архитектурасы мен дизайны сүйсінуге тұрарлық. Librería Ateneo Grand Splendid. Кітап оқуды әрі театрға баруды жақсы көретін адамдарға Буэнес Айрестегі Librería Ateneo Grand Splendid кітап дүкені демалуға арналған керемет жерге айналды. Бұл кітап дүкені 1919 жылдан 2000 жылға дейін Grand Splendid Teacher Театр жұмысы істеген кварталда орналасқан. Бұл театрға Аргентина қоғамының барлық зиялы қауымы барған. Басты кинотеатр кітап дүкеніне айналған соң оның ішкі көрінісі өзгермеген. Қымбатты көрермен, бағдарымыздармен қарай жалғастырамыз. Сіздермен бірге Алтайдың Алтай таңы бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырып таза Қазақстан деп жатырмыз. Жалпы таза осы экологиялық республика акция аясында сол жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Жалпы енді таза Қазақстан деген кезде бұл тек қана бір сенбілікке шығу, жалпы тазалық мәселесінде айтып өтуге болатын секілді. Жалпы өзіміздің таза, мысалы жеке бас тазалығы, гигиеналық тазалық, үйіміздегі тазалық деген секілді, киім кестегі, жүрістегі тазалық, оның өзі бір тазалықтың бейнесі ғой. Сол себептен де бұны тек қана бір үлкен ауқымды шара ретінде қарамай, жалпылама өзіміздің бір қарапайым дүниелерімізден бастауға болатын секілді. Мысалы жаңағы айттық, алда сенбі жексенбі демалысы келе жатыр. Сенбі жексенбі үйіңізді тазалаудан бастаңыз. Жаңағы артық керек жоқ заттардан арылып сіз үшін де бір ұрып қой. Әсіресе киімге келген кезде көбінесе жинақтық қояды ғой. Әлі келмей тұрса да, өлшемі келмейді, оның түсі келмейді, ол енді болып тұрса да, оны киіп қалам болмаса әйтеуір тұра берсін деген секілді бір дүние өте көп. Сол секілді керексіз заттарды да жинай береміз. Мысалы қанша жыл пәленбай жылғы бір дүниені мысалы қажеті болмаса да әйтеуір бір керек болып қалады ау деген бір оймен сақтап қоятын жайымыз бар. Сол себептен тазалық жұмыстары осылай үйде де жасап қоюға болатын секілді.
Кей мәселесіне қатысты, жалпы енді кей мәселесіне мез, ескі құсқы дүниені сақтап қойықтын жандарға айтарым жанаға әлеметтік желіде көп байқау жатам. Мамандардың бірінші берер кенесі бұл үйдегі жанаға 2-3 ай көлемінде сіз мүлдем жанаға қолданбаған, ешқандай керек жараққа жанаға керек болмаған дүние, әсіресе кейім мәселесіне қатысты жанаға сіз айтып жатсыз ғой, керек болып қалар, кейіп қалармын деп сақтап қоятын бір жанаға киімімізді қарап отырамыз, бір күні киермін деп. Ал егер оны 2-3 ай көлемінде сіз шынымен дағы мүлдем ешқай жаққа кимеген болсаңыз, яғни ол сізге мүлдем қажет емес деген сөз екен. Сол себептен дағы жаңағы басқа жаңағы керек адамдарға беріп, немесе мүлдем жаңағы лақтырып тастау керек екен, яғни орын босату керек екен. Орын босату арқылы сіз оның орнына керісінше шынымен қажет, шынымен киетін басқа дүние келеді екен. Бұл жалпы жаңағы үйдегі тазалық мәселесіне де қатысты. Яғни байқайтын болсақ, әсіресе қаражат жағынан жаңағы өздерінің жаңа қаражатын дұрыстай білетін және де үйдегі жаңағы қаражатына қатысты дүниелері жақсы адамдардың көбі дерлік үйлері ылғи таза болып тұрады. Неге десеңіздер, өйткені бірінші кезекте үйдегі жаңағы жағымды жақсы атмосфера, таза атмосфера, яғни қажет емес ескі құсқы дүниелердің болмауы бұл бірінші кезекте жаңағы ақша шақырады екен. Сол себептен де жалпы бір жаңа өмір бастағыңыз келіп тұр, осы ескі құсқы дүниелерден арылуға кеңес береді мамандар. Одан кейін барып жаңағы жақсы жаңа дүниелер сатып, жалпы шынымен де солай болу керек қой. Енді әрине ескі нәрсені біз анау көп не істейміз ғой, әспеттеп құрметтеп жаңағы осы мұра ретінде сақтаған жақсы көреміз, бірақ та енді ондай бір қажетсіз дүниелер болса әрине арылуға тырысу керек. Енді ол әрине мысалы кейбір адам бір сақтауы мүмкін, мысалы атадан мұра болып келе жатқан осындай бір дүнием бар десеңіз, әрине оны сақтап қойыңыздар, көз көненің көзі болып отыратын. Дегенмен де мысалы жаңағы ұсақ түйек киім кешек, қажетті заттар, техникалар болсын, жиһаздар, әсіресе бізде анау ескі құсқы сақталып қалады, осының барлығы қажетті болмаса шығарып тастаған дұрыс сұрақ. Сонда жаңағы біріншіден орныңызды босайды, орын босатасыз, енді ол оның өзі бір үйде бір орын алып тұрады. Одан кейін енді оны тек шаң тозаң жинатпай қажетті болмаса шығарып тастаған әлдеқайда дұрыс сұрақ деп есептейді екен. Бұл да бір тазалықтың бір тәсілі түрі деп айтамыз. Одан кейін мен тағы бір нәрсе айтқым келеді, тазалық мәселесіне келгенде жалпы жеке бас тазалығы, гигиеналық талаптар. Енді бұны мен ойлаймын соңғы бір пандемиядан кейін адамдардың барлығы өте бір ерекше түсінді ғой. Қарапайым мысалы қол жуып жүрудің өзінің қаншалықты маңызды екендігін ұғынғандай болдық, иә. Бетперде тағу, ауырып жүрсеңіз мысалы енді тұмау тиіп басыңыз ендігі болса да басқаларыңызға зиян тиіп кетпес үшін бетперде тағып жүрудің маңыздылығы, иә. Мысалы ол бетперде әрине 100% аурудан дерттен қорғайды деген дүние емес, бірақ та оны асқындырып алмау, басқа адамдарға таратпау мәселесі. Яғни өзіңізден басқа қоршаған орта, қоғам бар, отбасы мүшелері бар екендігін елеп ескеріп жүру керек. Мінекей оның өзі бір тазалық, иә. Мысалы біз жаңа тазалықты осындай қарапайым дүниеде, мысалы сіздің киген киіміңіздің тазалығы, оның өзі үлкен бір әсер етіп жатады. Мысалы жалпы өзі адам баласының киіміне қарап бағалаймыз сол көп жағдайда, иә. Сол секілді киген киіміңіздің таза, ұқыпты, әдемі болып жүрудің өзі тазалыққа жатады. Сол секілді қарапайым дүниелер мысалы үлкен бір нәрселерге алып келетін секілді. Жаңағы айтамыз, таза Қазақстан болсын, жаңағы ауылдарды жинайғаннан және бір әр адам өзінің жеке бас тазалығынан бастап содан біртіндеп үлкенге қарай ойысу керек секілді. Сонда шынымен де тазалық жайында, таза Қазақстан, қоршаған ортаның әдемілігі, табиғат, ананың жаңағы амандығы деген секілді нәрселерді айтуға болатын сияқты. Шынымен дағы жаңағы өзіміздің келген сұхбат беріп қайтқан жаңағы қонағымыздың өзі түрлі жаңағы үлкен аурулардың өзі осындай қарапайым жаңағы гигиена сақтамаудың нәтижесінде пайда болып туындайтындығын атап өтті. Сол себептен дағы дәл қазір енді бізде иммун жүйеміз әлсіреп, осындай түрлі жаңағы ауруларға шалдығу дертіміз жоғары болып келгендіктен, қазіргі таңда сіздерге айтарымыз дәл осы қарапайым жаңағы кеңес қағидаларды ұстану арқылы гигиена болсын, дұрыс тамақтану, дұрыс ұйықтау режимін сақтау арқылы сіз өзіңізді осылай жаңағы денсаулығыңызды түрлі аурулардан сақтай аласыз. Сол себептен дағы міндетті түрде осыған мән беріп жүріңіздер дегіміз келеді, және де осы аталған кеңестерді орындау қажет. Е, мысалы айттық қой, иммунитетті көтеру үшін көптеген адамдар жеміс жидектер, көкөністерді жеп сондай бір пайдалы нәрселерді көріп қылғанда жөн көреді. Осындай сәтте мысалы қарапайым жеміс жидектердің өзін дүкеннен сатып алғанда міндетті түрде жаңағы ыстық суға жуып тазалап барып қолданған дұрыс екенін, оның өзінде де
көзге көрінбейтін микробтар, жаңа зиянды заттар болуы мүмкін. Мысалы, оның өзі тазалықтың бір түрі, жаңағы міндетті түрде жеміс болсын, көкөніс болсын, тазалап жуып барып қана дастархан басына қою керек деген секілді. Оны да ұмытпаймыз, өйткені ол дәрілі ішек аурулары, асқазанға жара, тағы басқа нәрсе зиянды тұстары болуы әбден мүмкін. Сол себептен қымбатты көрермен, енді біздің әрдайым әр бағдарлама сайын бөлісетін қарапайым пайдалы кеңестеріңізді құлақ асыңыздар дегіміз келеді. Және де егер өздеріңіздің қандай да бір кішігірім лайфхак десек те болады, қандай кеңестеріңіз болса, денсаулыққа қатысты немесе жалпы өздеріңіздің жақындарыңызға қандай да бір айтар тілектеріңіз болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыздар, жазыңыздар, біз сіздерден хаттарды күтетін боламыз. Оқымы түрімендер біздің қабырласам дегенше біз тамаша бір бөнебайынға кезек берсек. Тіршіліктің тозаңына тұншығып, жапырағын жаялмайда жар жүмет. Зымырандай зуылдаған уақыт дірілдейді тұла бойы тіршігіп. Тұлпарда да тұяқ тозған тебіндей көкірек көз күрсінеді егілмей. Сезім суы бой орталап барады түркілердің таптырмаған тегіндей. Жеті қат жер, жеті қат көк қатталып, ақиқатын ашпайды сыр, ақтарып, құмырсқаның күнін кешіп кештемір, жұмағына, тозаңына аттанып. Тексіз ұрпақ, тебінгіні тепкілеп, батыс жақтың бұйдасынан ептірек, кәрі көңіл қыларғандай шырғиы ордан, ойдан, ойнатады оттылеп. Аңсағана, баяғыма, бағзыма, аманаттың алдына кеп, арзыма, туажаттың топарына тояттап, ақыреттің аялында алжыма. Арманды да қолама түлкідей, тіршілікке тыжырам ба түрпідей, алталаштың ұранына уанып, тағдырыңды тәңірге бер түркідей. Қымбатты көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы өте бір тамаша. Мінекей осындай поэзия айдарымен, осындай өлеңмен, қара өлеңмен сусындады. Бір жақсы бір мүмкіндік деген секілді. Енді жаңа айтты ғой, таңғы көңіл күйді көтерудің тамаша тәсілдері спортпен шұғылдану деп жатамын. Біреулер жақсы ұйықтасаңыз көңіл күйіңіз көтеріліп кетеді деп жатады. Таңғы ас ішіп алсаңыз одан кейін осындай бір жақсы өзіңіз жақсы көретін көңіліңізден шығатын өлең оқуға да болады екен. Таңертең ерте тұрысымен айнаның алдына барып өзіңіздің сүйікті өлеңіңізді оқып, шабыт сыйлайтын, бәлкім сізге ерекше көңіл күй сыйлайтын бір өлеңдер бар, соларды оқып, немесе бір жақсы тамаша әуезді әнді тыңдауға да кеңес береді екен мамандар. Сол себептен дағы әр күніңізді, әр таңыңызды осындай керемет, пайдалы жаңағы дүниелермен бастаңыз деп айтқымыз келеді. Бұл тұста жаңағы айтып жатырмыз, ең маңыздысы бұл әрине де уақытты дұрыс жоспарлай білу және де ұйқының аса қандай маңызды екендігін атап өткен болатынбыз. Жаңағы осы аталған қағидалардың барын ұстау арқылы күнделікті күнде жаңағы өзіңіздің жоспарыңыз өмірдегі жаңағы жалпы күнделікті көңіліңіз де бір қалыпты болып жүреді деп айтқымыз келеді. Және де енді бүгінгі біздің бағдарламаның негізгі тақырыбы бұл бізде жалпы табиғатты аялау, жаңағы қазір өтіп жатқан жаңа Қазақстан акциясы деп айтып жатырмыз. Осы тұрғыда жаңағы сіздер қандай жаңағы атсалысып, қандай дүние жасап жатсыздар, сол жайлы бізге жаңағы бөлісіп айтып жазып өтсеңіздер де болады. Міндетті түрде хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізбен бөлісіңіздер, өйткені бұл акция тек қана жаңа айттық қой бір күндік, я болмаса сол бір ай көлемінде ғана болмайды, шектелмейді, кез келген уақытта қай жерде болсын қай елде деген секілді тазалық сақтау маңызды. Иә, жаңағы ол енді қоқыс деген дүние, мысалы бір күнге қарап қалған жоқ, қазір жинап тастағанмен келесі айда қайтадан шашылып қалуы мүмкін. Жел бар, адамдардың да кері әсері бар деген секілді. Соның барлығын әрине алуға, мысалы бір айда бір рет посекір жаңағы сен бірге шығып тұру керек. Иә, мекемелер болсын, мектептер болсын, оқу орындары болсын, кәсіп орындары болсын, кез келген мекеме жалпы осы нәрсеге мән беру керек. Үйлердің аулаларында міндетті түрде осы тазалық жұмыстары жүргізілу керек деген секілді. Өйткені жаңа айттық қой, бұл бір рет жаңағы ой болды, осы сәуір айында жинап тастадық, ол енді келесі сәуіріне дейін тұрады деген дүние болмайды. Өйткені күз бар, қыс бар, көктем бар, әртүрлі мезгіл бар, әртүрлі ауа райы бар. Соның барлығы осы қоршаған ортаға зиян тигізетіндігі бар. Сондықтан оны қалпына келтіру жұмыстары үнемі үздіксіз жүргізіліп отыру керек. Яғни белгілі бір датаға, белгілі бір күнге байланып қалудың қажеті жоқ. Бұл жай ғана Қазақстан акциясы, бұл бастама деп айтайықшы. Жаңалық шарты осы абаттандыру, көгалдандыру, жандандыру мәселесінің негізгі бір алғашқы қадам деп айта аламыз.
Женде тағы бір мәрте естеріңізге салып өткіміз келеді. Енді алдыңғы өткен апта бізде таза өлке деп аталып, түрлі жаңағы ауылдарда жаңағы сенбілік түрінде өткен болса, осы аптада киелі мекен деп түрлі жаңағы ескерткіштерді тазарту, абаттандыру жұмыстары жүргізілген болатын. Ал келесі аптада, егер дәл осы екі аптада ешқандай жаңағы дүниеге үлгермей қалсаңыздар, немесе бейхабар болып қалсаңыздар, онда келесі аптада бізде жасыл аймақ деп 27 сәуірге дейін жалғасатын болады. Бұл апталық аясында ағаш көшеттері отырғызылып, және де ағаштар әктелетін болады. Енді бұл байқап тұрсақ, міндетті түрде сіз барып жаңағы қоқыс жинап, жаңағы ауланы тазарту емес, кәдімгіше көгалдандыру жұмыстарын жүргізіп, осылайдан жай ғана көшеттер отырғызып, көңіл көтеріп қайтуымызға болады. Енді Қазақта да бұрын бар ғой, соны наурыз мерекесі жақындаған кезде, наурыз айы басталған кезде міндетті түрде көшет отырғызу дәстүрі, игі дәстүр қалыптасқан. Мысалы мөлдір бұлақ акциясын айтып жатырмыз, осы жерде жаңағы өзен бойындағы бұлақтардың бойындағы арналарды тазарту, жаңағы тазалық жұмыстарын жүргізу қалпына келтіру деген секілді, дәл сол секілді дүние бұрын ертегі қазақтың дәстүрінде де болғандығын білеміз. Осы жерде бұл жаңағы ғана бір жаңашылдық деп аямаймыз, бұл күнделікті өзіміздің мәдениетімізбен дәстүрімізбен біте қайнатқан осындай тамаша акция деп қабылдауға болады. Яғни үнемі күнделікті үздіксіз жүргізіліп отыру маңыздылығы да осында жатқан секілді. Және де бұл аталған акция аясында сіздер тек қана жаңағы айтып өткендей түрлі шараларды істеп қана қоймай, жаңағы әлеуметтік желіде де белсенді бола отырып, өзіңіздің жасап жатқан дүниеңізді түсіріп, жаңағы көп жандардың қазіргі қатысып жатқан бір біріне жаңағы жіберетін челлендж деп жатамыз, соған қатысу арқылы дағы өздеріңіздің үлестеріңізді қосуларыңызға болады. Жалпы осы челлендж деген нәрсе шынымен өте бір жақсы, көптеген нәрселер, бастамалар осы челлендждердің арқасында да жалғасын тауып жатады. Көбінесе челлендждер басында білесіздер, бір андай ойын түрінде, күлкі әзіл түрінде жасалған дүниелер болса, қазіргі таңда челлендждердің осының ауқымы сондай бір орысынан кеңейіп болып жатыр еді. Әртүрлі салада мысалы мәдени шара болсын, спорттық шара болсын, осындай бір қайырымдылық акциялар белсенді жаңа тұрғындардың қатысуына мүмкіндік береді. Оның өте қажеттілігі бар. Одан кейін кеше айтып кеттік қой жаңа мотивация мәселесін. Қонақтарымыз айтып жатыр. Белгілі бір деңгейде сайыс түрінде өткіземіз деп, қоқыс жинауды мысалы осынша кім көбірек қоқыс жинайды соларға мысалы кішігірім сый сияпат жеп бөлініп алған аулаларға, командалар деп айтайықшы, топтарға бөлініп алып жаңағы тез тез жинап, кім көбірек қоқыс жинайды, кім тазарақ әдемірек жинайды соған жаңағы сый сияпат береді деген секілді. Енді оның өзі де көңіл қуантарлық, жаңа бір жақсы әсер ететіндігі бар деп айта аламыз. Шынымен дағы жаңа белгілі бір сыйлық алу үшін басқалармен жарыса жармаса отырып осындай жаңа қоқыс жинау арқылы мүмкін бір үлкен сыйға да сіздер иеленіп қаларсыздар. Сол себептен дағы бұны да елеп ескеру қажет екен. Енді бұл да бір жаңағы маркетингтік тәсіл деп айтамыз ғой. Жаңағы енді не нәрсені бір жандандыру үшін, жаңағы сұранысты арттыру үшін, халықтың қатысуын, белсенділігін арттыру үшін әрине осындай шаралар қабылданып отыру тиіс. Соның бірден бірі деп айтамыз, мысалы жаңағы сол арқылы сисиапат бар деу арқылы болсын, әйтеуір ол бір жасалатын дүние, соны жасап адамдарды жұмылдырып жаңағы жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады. Енді қымбатты көрермен, сіздермен бірге кішігірім үзілістен кейін қайта қауышатын боламыз. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар дегіміз келеді. Ал дәл қазір назарларыңызға тамаша бейнебаян. Қиял жетпес қияға бір.
бойына жақсылығын жиялажы. Зар болып жананасын бір көруге. Азбекен мұңайған қыз жылаған ол. Қанымның ақ жаулығы әппәк әппәк. Айналдым пейілінен қардан әппәк. Анашым ақ баданның арқасында. Басымда тұрады әркес бақ қонақта. Әппәк, әппәк, үлгетін пейіліндей көпке мақта. Қасымда сұланым өзің барда. Басымда тұрады әркес бақ қонақта. Анамның ақ жаулығы әппәк, әппәк, айналдың пейіліне. Анашым ақ баданың арқасында. Басымда тұрады әркес бақ қонақта. Анамның ақ жаулығы әппәк, Таңшы уақыты болсын, қымбатты көрермен, сіздермен бірге Алтайтаны бағдарламасы. Және де бүгінгі біздің бағдарлама тақырыбымыз бұл жаңа Қазақстан акциясы аясында табиғатты аялау мәселесі бойынша сөз өрбітіп жатырмыз. Және де дәл бүгін бізде эфирде қонақта Анар Бақтыбаева, кітапхана қызметкері. Қайырлы таң, доброе утро. Доброе утро. Как настроение, как доехали? Хорошо, спасибо. Ну, сегодня у нас в преддверии акции «Жана Казахстана», также у нас скоро будет День природы. В честь него какие книги вы сегодня нам принесли? Ну, скоро 22 апреля, ежегодно проводится День Земли. И сегодня я хотела бы рассказать о книгах, именно которые связаны с экологией. Это вот «Жизнь без отходов» Аниты Ван Дайк. А потом ряд книг, вот маленькая книга «Зеленой жизни» и «Скажи пластику нет» и «Без пластика. Простые рецепты экологичной жизни» Кристова Шульца. Ну, поподробнее об этих книгах, то, что вот сейчас у нас большая проблема – это распространение пластика, что он не только на Земле, но и в океане, и все это вредит нашей природе и особенно земным ресурсам. И как с этим бороться? То есть сейчас очень много, особенно в Европе, придумывают различные машины, тралы, которые собирают этот пластик и потом привозят сюда и перерабатывают. И хотелось бы, чтобы у нас в нашей стране и вообще на территории СНГ тоже это все применялось, и что этот пластик тоже можно как бы в мирных целях использовать. Например, вот много всего можно увидеть в Инстаграме, что из пластика делают асфальт, из пластика делают кирпичи. И они очень долгосрочные и даже очень прочные. И да много где можно этот пластик применить, не только вот в бутылках там, или в различных многоразовой посуде, но и как в мирных целях для того, чтобы люди, наоборот, дольше этим пользовались. А вот здесь, в этих книгах, рассказывается о том, как мы можем помочь нашей природе, как бы, чтобы мы сами безотходно пользовались некоторыми вещами. Например, вот даже кремы, которыми мы постоянно пользуемся для рук, там, для лица, и потом куда эти тюбики.
Сейчас очень много, даже по городу есть экопунктов, где можно сдать этот пластик. Но у нас люди как ленятся, просто даже до мусорки донести вот эти вот весь мусор, даже простую бумажку. А как бы можно сказать, что нужно начинать с себя, что мы должны сами с себя начать и вот наших детей обучать этому. Что, например, все дети смотрят на поведение взрослых, и потом они копируют. Это идет по цепочке, как бы из поколения в поколение передается. То есть мы должны как бы все начать взрослые с себя. И вот чем же мне понравились эти книги, о которой хочу рассказать. Вот маленькая книга «Зеленая жизнь» и «Скажи пластику нет». Это здесь рассказывается о том, как можно, ну вот, как я уже говорила, как его можно применять, где можно его использовать, как относиться вообще к этому всему. Что у пластика не одна жизнь, а много жизней, можно сказать. Главное, как применить его в мирных целях. И вот, например, почему говорят вот без пластика и скажи пластику нет, а почему? То, что даже та самая посуда, которая, например, бьется, мы боимся, что вот она разобьется, ребенок там поранится или еще что-то, а здесь обучение культуре вообще пользования любой посудой, любыми предметами, что как люди стараются все, мы сейчас живем в такое время, что надо все быстро-быстро делать, и как бы нам некогда чему-то обучать или детей, но на самом деле нужно немножко остановиться и вот этому научить именно культуре поведения, культуре обращения с вещами. А у нас сейчас культура потребления идет, и как бы от этого нужно отходить. И что вот нужно пользоваться больше тоже, можно сказать, такой экологичной посуды, которая не из пластика, а именно из стекла. Потому что она более для здоровья даже хорошо. Потому что многие говорят, вот пластик вреден, что тут выделяются какие-то токсины, когда туда набираешь горячую воду. А на самом деле мы все бежим и опять же покупаем эти пластиковые вещи. И здесь, как вот, например, Кристоф Шульц, «Простые рецепты экологичной жизни», об этом всем здесь в своей книге рассказывает. И что лучше пользоваться бумажными пакетами, вот куда вот складываешь хлеб, фрукты, там различные другие продукты, меньше пользоваться именно целлофановыми пакетами. Потом, крафтовые пакеты, да? Да, крафтовые пакеты. И с собой хотя бы носить не привычный нам пластиковый пакет, а вот как наши бабушки носили авоськи. Они много места не занимают, они не шуршат. И можно даже просто собрать в кулачок. И они очень прочные. Или же вот сейчас есть эко-сумки, которые можно тоже самим сделать. Из плотной ткани, льняной ткани. Тем более сейчас во многих библиотеках проводятся различные конкурсы. Эко-сумка, например, сделай свою эко-сумку. Вот мы тоже проводили в своем филиале номер 2, зеленый дом имени Бориса Щербакова, конкурс эко-сумка. И столько было идей, вообще, каких только идей не было у детей. Такая фантазия, что можно сделать, как можно украсить, из чего можно сделать, что можно сделать даже из очень плотной бумаги. И не только из какого-то определенного материала. Здесь очень большое количество всяких разных работ было представлено. И вязаные, и не вязаные, и даже вышивка какая-то была необычная, тоже посвященная именно экологии. То есть дети очень фантазеры такие интересные. И вот, например, а вот Анита Ван Дайк «Жизнь без отходов» или «Zero Waste», она здесь вообще рассказывает, как тоже отходить от культуры потребления и наоборот делать вещи более как бы долгосрочные. Даже вот как можно сделать крем для лица, для рук в домашних условиях.
как можно, например, вот эти яблоки, кожурки от яблок, от бананов где-то тоже применить, что можно даже просто дома как поставить коробку, где можно, как, чтобы они разлагались, а потом закопать под дерево, например. То есть это все можно делать. Главное, не лениться. Прекрасно. Спасибо большое вам за то, что вы принесли такие полезные книги. Ахмат көрермен сіздерге жаңағы пайдалы болды деген ойдамыз. Осы сәттен дағы біз енді сіздермен бірге кішігірім үзілістен кейін, яғни бейнебаяннан кейін қайта қауышатын боламыз. Арнамыздан алыспаңыздар дегіміз келеді.
Қайырлытан қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Сенмен бірге эфирде Алтай таны бағдарламасы. Сенмен бірге тамаша бейне баянымызды көріп болғанша, эфир төрімізге келіп жайғасқан меймандарымызды келіп жетті. Таныстырып өтетін болсам, Яса Танир, руководитель Центра экологического развития общества, а также волонтеры Тамирис Манарбекова и Алина Атуханова. Добро пожаловать, доброе утро. Как ваше настроение? Здравствуйте, все отлично, классное настроение вообще. Пригласили. Прекрасно. Ну, у нас сегодня главное бүгінгі бағдарламаның негізгі тақырыбы бұл бізде жаңа Қазақстан акциясы аясында, вот таза Қазақстан акциясы аясында жүргізіліп жатқан шаралар жайлы. Енді сіздердің қатарыңыздан осы акция аясында қандай жаңағы жұмыстар атқарып жатсыз және осы таза Қазақстан акциясына дейін қандай жұмыстар атқарып келдіңіздер? Осы жайлы айтып өтсеңіздер. В рамках «Таза Казахстан» вчера, допустим, мы чистили парк вместе с молодежным ресурсным центром города, области, «Жастар Уху» тоже были амманатские ребята. Вчера чистили парк Нурмагомбетова возле памятника независимости тоже почистили. Ну, то есть сезон начался, и сейчас будет все больше и больше, пока лето не наступило, работ проходить по уборке территорий от пластика, от твердобытовых отходов, где-то подмести, где-то ветки убрать, листья убрать. Вот, ну, стараемся, потихоньку будем делать. Замечательно. Енді осы жаңағы сұхбатымызға дейін сіздер бір 3-4 ай бұрын бізге келіп тағы да осы сұхбат беріп қайтқан болатынсыздар. Сол кезде жаңағы осы жаңағы жастарымызды осындай жұмыстарға тарту мәселесі бойынша жаңағы атап өткен боласыздар. Жалпы енді сіздердің негізгі мақсаттарыңыз осы жаңағы жүргізіп жатқан шаралардың. На самом деле, чтобы было чище, чтобы мы жили чище, потому что мы выходим на улицу, там пыль, грязь, газ, выхлопные газы. В первую очередь, чтобы была чистота, это наше здоровье, потому что. Вторую очередь, это мы привлекаем молодежь, потому что сейчас идет сильное воздействие через гаджеты на молодежь. Молодежь сидит в телефонах, на улицах мало играют, даже дети сегодняшние. Вот, приучать к культуре какой-то, к чистоте, то же самое, чтобы фантики не бросали, чтобы даже если что-то лежит на полу, ну, лучше подобрать и отнести, даже если не твое это. Ну, в первую очередь, это, да, влияние, как бы, воспитание молодежи. Замечательно. Енді жастарын өзінен сұрасақ, дәл осы жаңағы волонтерлық еріклер қатарына қалай келдіңіздер, как вы пришли к этой обществу? Ну, я с детства, я росла в Усть-Каменогорске, и вот вырастая в такой обстановке, ты часто слышишь проблемы нашего города, то, что вот наш город, он прославлен очень загрязненной атмосферой, и как бы с каждым годом эта проблема становится все актуальнее, и я как вырос... сейчас подросток, у меня есть все ресурсы, чтобы помочь как-то исправить эту ситуацию и как-то повоздействовать улучшению нашего города. Поэтому я стала эко-волонтером. Замечательно. Я стала эко-волонтером совсем недавно, так как раньше не было, ну, во-первых, времени, и я мало об этом знала. Сейчас, естественно, в соцсетях очень много всяких страничек, вот. Ну, и сейчас появилась возможность участвовать во всяких волонтерских акциях, вот сейчас, например, которая даже сейчас проходит, поэтому вот. А есть ли разница между простым волонтером и эко-волонтером? Если так подумать, например, в работе, где помогает, или это все одно дело, так сказать? На самом деле, для общества. Как такой волонтер, разницы нету, потому что волонтер – это тот, который отдает себя, ну, ни за что, без каких-то преследований, алчных целей даже. Вот. Волонтеры, даже если экологию брать, они пойдут, уберутся в парке каком-нибудь или и более загрязненном месте, или пойдут малообеспеченным, вот, например, развозка продуктов есть, помочь там бабушкам, дедушкам, или помочь тем же ребятам, которые убирают город, то есть, ну, как такой разницы нет, на самом деле. Экологичное существование, оно само по себе помогать друг другу, вот.
То есть мы всегда друг другу помогаем, вот в этом суть. Одан кейін мынандай бір сауал енді еріктілерді жалпы көп жағдайда бізде жаңа өзіңіз айтқандай ол ешқандай ақысыз ешқандай қайтарымсыз жұмыс істейтін осындай жастар күші деп біледі бізде солай есептейді иә мысалы оңға дейін еріктілерді аса бір еркенің ермегі деп санағандар бар ал мысалы европада америкада еріктілерге үлкен жоғары баға береді иә оларда тіпті түйіндемесінде резюмеде мысалы волонтер болды деген болса оларды бірден жұмысқа қабылдайды мысалы кореяда солай екен егер сіз волонтер болсаңыз сізді жаңа жұмысқа орналасуға мүмкіндігіңіз бар ал біздің еріктілерде жалпы қандай да бір артықшылықтар қарастырылған ба осы бағытта ну как я знаю если волонтерскую как бы практику проходить то тогда вузы принимают лучше в какие-то вузы, да. Особенно ну, направленные на есть этого. Какие-то плюсы, да? Да, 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 в любом случае плюсы есть. Ты в первую очередь зарабатываешь себе карму плюсовую, потом, ну, а плюсы, как то же самое работодатель может возьмет на работу, увидит, что человек старается, что человек отдается. Или зарубежные вузы, они тоже смотрят на это. Плюсы однозначно есть. Енді біз қазір белгілі осы таза Қазақстан акциясы аясында 5 апта көлемінде өтеді, жаңағы түрлі сенбіліктер өткізіліп жатыр. Ал жалпы сіздердің жұмыстарыңыз волонтерлармен бірге осы уақытқа дейіндегі осы аталмыш дүниелердің барлығын істеп келдіңіздер иә. Ал енді сол жұмыстарыңызбен бөлісіп өтсеңіздер болашақта жаңағы қандай жоспарларыңыз бар? Ваша главная цель в будущем? В будущем главная цель – достичь чистоты и порядка, чтобы наши потомки радовались, чтобы наши потомки, допустим, мои внуки или правнуки не говорили нам, вот, спасибо вам, что оставили нам разрыхленную землю, что ничего нам, отравленную землю, что ничего нам не оставили, спасибо вам за это, чтобы они так не говорили, чтобы они, наоборот, радовались, смотрели, что… И флора, и фауна остались на том же уровне, созданном природой. И воздух был чистый, и вода была чистая. Ну, это, наверное, самая главная цель. И еще один вопрос. Насколько заинтересованы сейчас молодежь вот, на волонтерство? Знаем то, что с годом в год они, наоборот, все больше и больше их. Ну, вот пусть они ответят. Ну, среди сверстников, например, да, есть кто желающий стать волонтером или все-таки не особо хотят? Все-таки не особо хотят. В основном не вся молодежь, ну, и вообще не все люди понимают, что, например, все начинается с нас. То есть они начинают говорить, что там какие-то здравоохранительные органы, да, или вот выше, там, например, вот они ничего не делают и так далее. Но все начинается, например, с нас. Ну и сейчас молодежь, она не вся, то есть этим заинтересована. Некоторые считают, что это вообще неблагодарная работа там. Да не то, что работа, а просто вот быть волонтером. Ну, я бы хотела сказать со стороны нашей школы, то, что у нас в школе очень много проводится мероприятий, направленных на помощь обществу и особенно на помощь экологии. У нас есть клуб «Зеленый Гриниш». И в прошлом году у нас была ученица Дарига, она была эко-волонтером и организовала такие мероприятия, как субботники и другие экологические акции. И наши ученики, они очень вовлеченно, ну, можно сказать, что даже большая часть как бы вовлеченно присутствовала на этих мероприятиях. Но есть, да, люди, которые как бы не очень интересуются, думают, что это их не касается, что реагируют на это. Заблуждаются. Енді студияға келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Шынымен де бұл еріктілік деген бір жай ғана бос дүние деп қарамауымыз керек. Ол үлкен күш, үлкен қоғамға қоршаған ортаға бірінші кезекте үлкен көмек көрсетіп жатқан жандар деп білуіміз керек. Енді сіздердің бұл бастамаларыңызға тек қана табыс желаем, удачи, счастья, добра, любви, успехов в этой жизни, да, самое главное. Ну и здоровья, конечно. Спасибо, что пришли. Можете пожелать доброе утро нашим телезрителям, жителям нашей области. Если хотите. Доброе утро. Желаем всем чистоты, здоровья,
Самое главное, знайте, что все зависит от нас самих, и если ничего не делать, оно и ничего не будет происходить. Здорово, приятная сторона. Всем мира и добра. Я рахмет үлкен алхымат көрмін біз сіздермен кезекті бір айдарымызды тамашаласақ.
қымбатты көрермен, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, сіздермен бірге Алтай арнасында Алтай таңғы бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырып таза Қазақстан экологиялық акциясы жайында талқылап жатырмыз. Енді бұл науқан 8-ші сәуірден басталған, 27-ші сәуірге дейін жалғасын табатындығын білеміз. Үлкен ауқымды шара, жаңағы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес тағы бір мәрте айтамыз. Барлық облыстар, қалалар, да, үлкен осындай абаттандыру, көгалдандыру, тазалық жұмыстары жүргізілуі тиіс, міндеттер түрде. Кезең-кезеңге бөлінген 5 аптаға созылады деп жатамыз. Жаңағы алғашқы бірінші кезең аяқталды, екінші кезеңі келмеген деген аяқталуға жақын. Енді 3 бір бөлігі қалды деп айтамыз. Жаңағы мөлдір бұлақ, тағы бір екеуін айтып жүресіз. Мен айтып жүресіз. Тағы бір мәрте жаңағы 5 аптаны айтып өтетін болсақ, алдыңғы аптада өткен бізде 8-ші сәуір күні бастау алған жаңағы таза 13-ші сәуірге дейін жалғасатын таза өлке атты апталығымыз. Бұл апталықта бізде жаңағы өздерінің ауласын, елді мекен тұрғындарын тазалау, абаттандыру жұмыстары жүргізілген болса, осы апта, яғни 20-ші сәуірге дейін жалғасатын аптада киелі мекен деп ат беріп, бұл күндері бізде тарихи мәдени ескерткіш аумақтары тазартылып, оларда дағы абаттандыру жұмыстары жүргізілген болатын. Ал келесі аптада бізде 27-ші сәуірге дейінгі 3-ші апта жасыл аймақ тақырыбы қойылып, бұл аптада ағаш көшеттері отырғызылады және де ағаштар әктелетін болады. Ал келесі апта бізде өнегелі ұрпақ деп аталады. Бұл апталықта 4-ші мамырға дейін жалғасады. Айтылған күндері ардагерлер мен қарттардың аулаларын тазаланып, оларды абаттандыруға көмек беріледі. Және де соңғы аптамыз мөлдір бұлақ атты берілген соңғы 5-ші аптада су айдындары, өзендер мен көлдердің айналасы қоқыстан тазартылатын болады екен. Және де жаңа айтып жатырмыз, өнегелі ұрпақ деп аталатын аптада бізде міндетті түрде ардагерлер мен қарттардың ауласы тазартылып, оларға жаңағы абаттандыру жұмыстары жүргізіледі деп. Негізінен енді жаңа өзіңіз айтып жатсыз, бағдарлама барысында бұл аталған іс-шаралардың барлығы тоқтап қалмай, осы акция аясында әрмен қарай да өзінің жалғасын тауып, жаңағы әр жылына бір ақ рет қана емес, жаңағы әр ай сайын десек те болады, жаңағы осылай өткізіліп жатқандығы әрине де көңіл қуантады. Әсіресе осындай жаңағы көктем, жаз, күз айларында бұл әрине де қажет. Жаңағы келіп өткен қонақтарымыз, меймандарымыздағы жаңағы волонтер, жас еріктілеріміздің өзі осындай жаңағы жұмысқа шақыратындығын, осындай жұмыс арқылы жаңағы басқа адамдарға болысып жатқандығын бөлісіп атап өтті. Әрине де бұндай дүниеге енді тек қана осындай жаңағы белгілі бір клубтар ғана емес, барлығы жаңағы бірге бірлесе отырып осындай апталықтарға шығып отырғандығы әрине де дұрыс болар еді. Өте тамаша айттыңыз. Жалпы шынымен де қазіргі атқарылып жатқан шаралар белгілі бір кезеңдік емес, жаңа айттық, жалпылама әр уақытта тазалық сақтаудың маңыздылығын түсіндіру керек секілді біздің азаматтар айтып жатырмыз ғой, келіп қатысып өздерінің ой пікірлерімен бөлісіп, және де осындай жастардың болғандығы көңіл қуантады. Яғни жастар, еріктілер өздерінің саналы түрде осы қоршаған ортаға, табиғат анаға деген пайдасын тигізсек, тазалық сақтасақ, көмек көрсетсек деген секілді оймен жүргендігі біздің үмітіміз бар екендігін көрсетеді. Яғни жаңағы айттық қой, 22-ші сәуір күні бізде жер күні аталып өтеді. Осы жер күні қарсаңында да үлкен ауқымды шаралар екендігін атап өтетіндігін білеміз. Міндетті түрде осы табиғатын қорғау, жаңа айтқан табиғатты сақтау, қоршаған ортаны сақтау секілді ауқымды өзекті мәселелерге үлкен мән берілуі керек деп айтамыз. Және де қымбатты көрермен, әлі де сіздердің мүмкіндіктеріңіз бар. Бізге жазып, хабарласып, өздеріңіздің хаттарыңызды жіберсеңіздер болады. Біз әлі де күтудеміз. Бүгінгі жаңағы таңға тілектеріңіз болса, немесе өздеріңіздің жақындарыңызға, сүйіктілеріңізге тілер, қандай да бір айтар тілектеріңіз болса, міндетті түрде жазыңыздар, хабарласыңыздар. Немесе жаңағы өткізіліп жатқан акция аясында қандай да бір сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, онда дағы жазыңыздар дегіміз келеді. Ал біз сіздермен бірге кішігірім үзілістен кейін қайта қауышатын боламыз. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Әлемде талай қызық бар. Бізде қоршаған ортаның бір бөлігі жүріп тұруымызға мүмкіндік жасайтын көшелердің өзі осы қызықтың ішінде. Көшеде де көше бар. Бұлай дейтініміз, әлемде қаншама мың қала болса да, олардың кейбір атаулы көшелері ұзындығы, кеңдігі жағынан емес, құны жағынан да ерекшеленеді. Қарапайым тілмен айтқанда, ол көшелер әлемдегі ең қымбат көшелер санатына кіреді. Сіздерге ең қымбат деген көшені ұсынып отырмыз.
Америка Құрама Штаттарының Нью-Йорк қаласындағы Upper Fives Avenue көшесі. Көшенің бойындағы кез келген жерден жылына 1 шаршы метр жерді алу үшін 30 мың евро төлейсіз. Бұл теңгеге шаққанда шамамен 11 миллион 130 мың теңге болады. Кэжуэй Бэй – Гонконгтағы ең қымбат көше. Бұл көшенің 1 шаршы метрін жалдау үшін жылына 24 мың евро керек. Ол 8 миллион 904 мың теңге. Көшенің бойындағы қымбат дүңгекшектер мен түрлі клубтар орналасқан. Авеню де Чемс Эвесис көшесі Парижде бұл тізімнен қалыс қалған жоқ. 1 шаршы метр үшін 13 мың евро, 4 миллион 823 мың теңге. Төртінші орында ағылшындықтардың Нью-Бонг-Стрит көшесі қанағат тұтты. 1 квадрат метр үшін 10 мың евро, 3 миллион 710 мың теңге. Пит-Стрит Мол Австралияның бұл көшесі аптасына 1 шаршы метр үшін 450 доллар сұрайды, шамамен 148 мың 500 теңге. Бұл орынға миландық Виа Монтенаполо көшесі табан тіреді. 1 шаршы метр үшін айына 8500 евро төлейсіз, 3 миллион 153 мың 500 теңге. Токионың Гинза көшесі көз тартарлық және технологиялармен жабдықталған, әрі бұл жерде 1 шаршы метр үшін төленетін ақша айына 8 мың евро жетіп жығылады, шамамен 2 миллион 968 мың теңге. Қымбат көшелердің қатарына Сеулдың Мёндон көшесі де бар. Бұл қаланың орталық базар алаңы. Бұл жерде айына 1 метр шаршы үшін 7900 евро төлейсіз, 8 миллион 930 мың 900 теңге. Швейцарияның Цюрих қаласындағы Банхофштрассе көшесі 2011 жылы әлем бойынша 3-ші орынға ие болған, бірақ кейінгі кездері көшенің бағасы аумалы төкпелі болып кеткен. Бұл жердің қымбат болу себебі әлемдегі ең қымбат сағаттар сатылады. Бұл жерде 1 шаршы метр үшін айына 7500 евро төлейсіз, 2 миллион 782 мың 500 теңге. Оныншы орында көрші Ресей елінің Мәскеулік Столешник көшесі алды. Әлемдегі ондықтың ішінде тұрған бұл Ресейдегі ең қымбат көше. Бұл жерде сіз 1 шаршы метр үшін 4500 евро төлейсіз, 1 миллион 669 мың 500 теңге. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Келе эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Ал бүгін бізде эфир төрімізде қонақта Жастар ресурстық орталығының Еріктілер фронт офисінің мүшесі Мадина Авдил. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Көңіл күйіңіз қалай? Қалай жеттіңіз? Менде бәрі жақсы, өздеріңіздің қалайыңыз қалай? Тамаша, рахмет. Бірінші адам сіз біздің халімізді сұраған осы студияға. Ешкім сұрамайды бізден деп анда. Рахмет келгеніңізге. Бірінші реттен алғыс білдіреміз. Енді жаңа волонтерлар фронт офис деп жатырмыз, еріктілер деп жатырмыз. Жалпы өзіңіз білесіз, осы 8 сәуірден бастап біздің елімізде үлкен ауқымды экологиялық акция жүріп жатыр. Таза Қазақстан акциясы. Бұл енді айдың аяғына дейін, яғни 5 аптаға созылатын үлкен ауқымды акция. Енді осы орайда біздің облыстық жастар ресурстық орталығының волонтерлары, еріктілері бұл акцияға өздерінің үлесін қалай қосып жатыр? Жалпы бұл салада, бұл акцияда бізде енді 5 апталықтан тұрады деп жатырмыз ғой, соның әр аптасына сай әрбір волонтер өзінің осы акцияға көмегін қол ұшын тигізуде. Яғни айтқан кезде жаңағы әрбір акцияның өзінің белгілі бір бағыты бар. Біреуінде егде және қырттырыстағы кісілерге көмек қолын созу болса, біреуінде жаңағы басқа бұрыннан бері келе жатқан ескі ғимарат ескерткіштерді тазарту сияқты. Сол әрбір салаға жаңағыдай біздің фронт офис волонтерлары осы салаға әрбіріне белсенді түрде қатысып, әрбір іс-шараны бос емес, керісінше белсенді түрде өткізуде. Және де қай жақта болмасын, жаңағы экологиялық жағынан да қатты зиян келген өзіміздің Өскеменнің жерлеріне әрбір фронт офис волонтерлары көмек қолын созып, көмектесіп баруда. Тамаша. Енді бізде осы апталық киелі мекен деп аталады. Киелі мекен апталығында жаңағы түрлі ескерткіштер тазартылып, абаттандыру жұмыстары жүргізілсе, келесі аптада бізде жасыл мекен деп аталып, жаңағы көшеттер отырғызылу жұмыстары жүргізіледі. Осы жаңағы алдыңғы аптаға жалпы жоспарларыңыз қандай? Так, жалпы біздің жоспарларымыз осы қаламыздағы бұрыннан бері келе жатқан ескі ғимараттар, ескерткіштер, соларды тазарту мақсатында бізде арнайы волонтерлар бар. Олар да осы іс-шараға, акцияға белсенді түрде қатысуға дайындалып жатыр. Және де
жалпама осы келмекен акциясы біткеннен кейін және соның өту барысында да жалпы өзінің фронт офис волонтерларының белсенділігін көріп бақылап жатасыздар дегенмен. Жақсы, рахмет. Енді таза Қазақстан акциясын қоя тұрайық, жалпы осы волонтерлық, иә, ол еріктілер өте үлкен күш екендігін білеміз бүгінгі таңда, иә, олардың қолдауынсыз, олардың белсенді қатысуынсыз қазір бір енді ешбір шара өткізілмейтіндігін біз көзіміз жетті. Жалпы ел болып, жұрт болып оны осы соңғы 2020 жылы ма, 2020 жылғы пандемиядан кейін жалпы әлем мойындады ғой негізі волонтерлардың еңбегіне. Бұған дейін жасырынатыны жоқ, оларды аса бір елеп ескере қоймайтын, де еркен ермек санайтын, жалпы бүгінгі таңда оларға деген сұраныс бар, олардың еңбегі бағаланады. Енді өзіңіз жалпы осы еріктілікке, волонтерлыққа бір келуіңізге не түрткі болды, кім әсер етті, сіздің волонтерлық жолыңыз қалай басталды? Жалпы мен өзім медицина саласында білім алып жатқандықтан өзімнің осы бағытымда осы жас еріктілікте, волонтерлікте екеуі бір-біріне тұспа-тұс байланысты деп айтсам болады. Өзім кішкентай кезімнен, өзімнің ата-анамның тәрбиесінен, балалық шағымнан көріп өскен осы басқа адамдарға көмектесу сияқты көріп өскен тәрбиемен байланысты өсе келе осы волонтерлікке жол бастауды жөн көрдім. Жалпы бізде волонтерліктің ең бірінші осы қалаға келгендегі бір қайтсымын көзіме от жалындай болып басылды. Себебі біздің қаламыздың жастары, біздің қаламыздың волонтерлары өте белсенді болды. Соның өзі менің осы жолға түсуіме бір себеп болды деп айтсам болады. Тамаша. Ал енді мүмкін көрермендер енді осындай жаңағы бізде бүгін жалпы бағдарлама барысында түрлі жаңағы ұйымдардың волонтерлары келіп өздерінің ойларымен жаңағы бөліскен болатын. Мүмкін біздің көрермен қауымның қызығушылығы оянып, олардағы жаңағы волонтерлардың қатарына, еріктілердің қатарына қосылам деушілер баршыға, осындай жандарға бірінші кезекте неге дайын болу керек, волонтердің артықшылықтарын неге жаңағы дайын болу керек деген сияқты нелермен бөлісе өтсеңіз. Енді жалпы волонтерлік ол бізде жақсы мен жаманы қатар жүретін бір іс деп айта аламын. Себебі кейбір жастар болады, мүлдем бір нақты өзінің қайда келгенін, нақты өзінің бағытын білмейтін жай келе салған жастар болады. Олар түбінде негізінде жалпылама ниеттен келу керек қой. Егер де ол ниет болмаса, жалпы іштен ой болмаса, жай бір келе салған болса, онда бұл істің бір аяқсыз қалуы деп ойлаймын. Ал кейбір жастар болады, нақты ниеттеніп іштей мен осындай адамдарға көмектесемін, қол ұшын созамын деп келетін жастар болады. Соның өзі бір нәтиже береді деп ойлаймын. Енді сіз жаңа айтыңыз, студентсіз, білім аласыз. Енді осы оқу мен бұл нәрсенің қатар алып жүру кедергі келтірмей ме бір-біріне? Сабаққа үлгермей қалып, болмаса мына жаққа жетпей қалып, жалпы енді әлде екеуінің бір жаңағы ұқсастықтары бір біріне жаңағы нетіп қалай айтамыз байланыстырып бәріне уақыт табуға мүмкіндік бола ма? Иә, сол екеуін жалпы сабақ пен осы жас еріктілік істерді мен байланыстырып екеуін бір бірімен уақыт табуға тырысамын. Себебі қазіргі таңда жағдайы немесе бір басқа жағынан да жағдайы бір қиын сәттер болып қалады ғой. Сондықтан да өзім қолым ұшын созуға және де сол уақытымды соған көп арнауға тырысамын. Және де тағы да бір сауал, дәл осы волонтерлыққа келу сізге не берді? Жалпы волонтерлікке келу менде өзімнің жеке ойтанымды кеңінен таныттым деп айта аламын. Барлық жағынан көп адамдармен танысып, көп адамдардың жағдайын былайша айтқанда біліп деген сияқты. Басқа адамдардың ситуациясына ену, психологиялық жағынан да, физиологиялық жағынан да, солардың ахуалына еніп, оларға қалай көмектесу керек екенін танып білдім деп айтсам болады. Өте тамаша. Енді жалпы осы алдағы жоспарлар, мақсаттар осы бағытта әрмен қарай жұмыс істейсіз бе, әлде жалғастырасыз волонтерлікті, әлде бұл белгілі бір студенттік шаққа ғана бір қажетті дүние деп есептейсіз бе жалпы? Жалпы менің ата-анам өздері де осындай саламен жас кездерінде айналысқан. Қазіргі таңда да қол ұшын созып тұрады. Сол себепті мен де бұл саламен студенттік шақта да тоқтап қалмай, келесі жалпылама келесі өмірлік болашақта да осы волонтерлік істі жалғастырамын. Жақсы, рахмет, тамаша. Енді студиямызға келген алғыс білдіреміз. Жалпы еріктілердің жұмысын кеңінен таныстырдық деген ойдамыз. Егер біздің көрермендердің арасында ерікті боламын дейтін жандар болса, міндетті түрде осы облыстық жастар ресурстық орталығына барып хабарласып
қандай жағдайда болмасын, көмекке келуге дайын тұратын азаматтардың қатарына қосылған мүмкіндіктеріңіз бар. Сіздерге келгеніңізге алғыс, жұмыстарыңызға табыс, сәттілік тілейміз. Дендеріңіз сау болсын, ең бастысы отбасыларыңызға аман тілейміз. Ал қымбатты көрермен, біз сіздермен кезекті құрайдарымызды тамашаласақ. Жырымды түсіруге еш хақым жоқ құнымды айтады екен саған ғана, саған ғана сырымды саған ғана шағады екен, шағады екен мұңымды. Мен сізден де көңілсізсің білем, тудырған жыр едің. Сен аман бол, сен аман бол, аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегім. Сен аман бол, сен аман бол, аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегім. Шықсаңғы күлімде демек менде еш себеп жоқ түңілмек. Сенен сұлу қыз жоқ еді, қыз жоқ еді бір кезде. Сенен сұлу ханым да жоқ, ханым да жоқ бүгінде. Сен аман бол, сен аман бол, аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегі. Сен аман бол, сен аман бол, аман бол жүрегімнің ішіндегі жүрегі. Тағда қайырлы таң, құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Ендігі кезекте сіздердің назарларыңызға әлемдегі соңғы жаңалықтарды ұсынғымыз келіп отыр. Бірінші жаңалық Қытайда Қазақ елінің туристік әулеті
таныстырылады екен. Жаңалықтарды телеграм арнамыздан оқысаңыздар көрген боласыздар. Қытайда мәдени туризм индустриясының жәрмеңкесі өткен болатын. Халықаралық іс-шара Шыңжан Ұйғыр автономдық ауданында ұйымдастырылған екен. Оған әлем елдерінің мыңнан астам компаниясы қатысқан болатын. Мақсат туристік ынтымақтастықты арттырып, өзара байланыс орнату. Жиында Қазақстан отандық туристік әулетін таныстырып, қызмет түрлерін көрсетілген екен. Биыл Қазақстан Қытайдағы туризм жылы аясында елімізге 400 мыңға жуық турист тартуды көздеп отыр екен. Бұл бағытта Қазақ-Қытай кәсіпкерлері мен инвесторлары 14 құжатқа қол қойып келісімге келген екен. Көрме кезінде мамандар тәжірибе алмасып, тартымды саяхат ұйымдастырудың тың тәсілдерімен бөліскен екен. Енді бұл салада жасанды интеллектіні қолдану да жоспарда бар екен. Келесі бір жаңалығымыз, НАСА айдағы шаң тозаңнан қорғайтын құрылғы жасап шығарды. Швейцариялық студенттер тартсыз күші өте төмен жағдайда қозғала алатын робот ойлап тапты. Ал НАСА ғалымдары болса, ғарышкерлер мен құрал жабдықты айдың шаң тозаңнан қорғайтын арнайы электр құрылғы жасап жатыр. Ғарышты игеруге арналған ауқымды жобалар туралы бұл жаңалық мәлімдеме жасалған екен, яғни бұл спирит мамандар роботты айда өз бетімен әрекет етуге икемдеп жатыр. Бұл ғаламшар бедерін сезінуге қауқарлы, бұған дейін Калифорнияның құмды жағасы мен Орегондағы тауларда жүріп біраз машықтанған еді. НАСА көбірек робот өндіру үшін 2 миллион доллар көлемінде грант бөлді. Мақсат айға бір топ құл темір жіберу дейді. Келесі тағы да бір әлем жаңалықтарындағы жаңалық, бұл сот жүйесіндегі жасанды интеллект. Қазақстан мен Қытай соттары өзара тәжірибе алмасып жатыр екен, яғни көрші елдің жоғарғы халық сотының төрағасы Чжан Цзюнның шақыртуымен қазақстандық делегация барған екен. Сапар барысында мамандар цифрлық сот зертханасы жасанды интеллект мүмкіндіктерін көріп, Бейжін интернет сотының жұмысымен танысқан екен. Қытай сот жүйесіне цифрлық инновацияларды енгізуде әлем бойынша көш бастап тұр. Енді бұл елдің озық тәжірибелері елімізде де қолданылады. Сот жүйесінің жетілдіру мақсатында жасанды интеллект енгізілуі мүмкін. Бұл сот жұмысының тиімділігін арттырып, халықтың құқықтық жүйеге деген сенімін нығайтуға септігін тигізбек екен. Мінекей осындай қымбатты көрермендер, тамаша керемет жаңалықтар. Жалпы қарап отырмын, көптеген жаңалықтардың бір бөлігі мына жасанды интеллект, ғылыми техникалық прогресске тікелей байланысты болып жатыр. Енді осыған қарап көңіл қуанады, яғни адамзаттың заманның дамуы, бұл бір орында тұрмайды, жетілдейді. Мысалы күннің өсу күнде қолданыстағы техника болсын, біздің құрылғылардың барлығы бұл адамзат ақыл ойының дамуының нәтижесі деп айтамыз. Сол себептен де әрқашанда жаңағы айтқандай белсенді білімді ғылымды ұрпақ тәрбиелеуді бірінші орынға қоюымыз керек. Жаңағы еріктілер болсын, тағы басқалар болсын, олар да қоғамның белгілі бір мүшесі ретінде елдің жерінің дамуына үлес қосатын болса, білім алудың дамуына үлкен бір мүмкіндік бар екендігін түсінеміз. Шынымен дағы жаңағы аталған әлем жаңалықтарының көбі дерлік, тіпті өзіміздің өңірімізде, елімізде болып жатқан жаңалықтардың барлығы еститін болсақ, дәл осы жасанды интеллектпен жаңағы тұспа-тұс келіп жатады. Енді жасанды интеллекттің шынымен дағы артықшылықтары да көп, кемшіліктерін де қазір енді байқап, бірақ оны түзету жұмыстарын жүргізуде. Не дегенмен, енді шынымен жаңағы адамдардың жалпы еңбекке баулу барысында жұмысын бір шама жеңілдететін дүние десек те болады. Яғни жасанды интеллекті тіпті өзіміздің өңірімізде жаңағы кітапхана қызметкері келіп өтті. Сол кітапхана қызметкерін айту барысында да жаңа айтып қалғаны бар, яғни өздерінің тек қана кітапты оқумен ғана емес, қазір балалардың барлығын осындай түрлі үйірмелер арқылы жасанды интеллектпен жаңағы кітапта оқыған дүниесін мультипликация арқылы, жасанды интеллект арқылы түрлі жаңағы дүниелерге үйретуде. Құрметті көрермен, енді бүгін біздің тақырыбымыз қорытындылайтын болсақ, бағдарламамыз аяқталуға жақын. Жалпы Қазақстан экологиялық акциясына маңыздылығы деп жатырмыз. Енді бүгінгі таңда ол өте өзекті тақырып болып отыр. Тек қана біз бес апта көлемінде жалпылама барлығымыз сол тазалыққа үлкен мән беріп, жақсы бір таза Қазақстанды қалыптастыруға өз үлесімізді қосуымыз керек. Әр азамат өзінен бастаса, тазалықты жаңағы үйінде жасаса, жұмыс орнында, қай жерде болмасын, тазалықты сақтап жүретін болса, бұл үлкен мән мағына, жаңа айтқан, жерді сақтап қалу, қоршаған ортаны, табиғат аясын қорғауға бағытталған үлкен шара ретінде атап өтер едік. Енді бағдарламамыз аяқталуға жақын, күндерде үлкен керемет екі демалыс бар. Сол демалыстарға үлкен бір еркін тыныстап, жақсы бір көңіл күймен аяқ басуға тілектестік білдіреміз. Құрметті көрермен, біз бағдарламаның соңына келіп жеттік. Бүгін сіздермен бірге 2 сағат көлемінде дидарласқан мен Дильназ Еркінбеков және де менің әріптесім Мирас Құмарғалиев. Енді бүгінгі біздің жаңаға келіп өткен мейман қонақтарымыз, пайдалы кеңестеріміздің барлығы сіздерге ұнады, көңілдеріңізден шықты деген ойдамыз. Ал бүгінгі жаңа күндеріңізге тілеріміз тек қана сәттілік. Жұма күні күндеріңіз қайырлы, игі сауапты істерге толы болсын. Келесі кездескенше, аман саулықта жүздескенше.